қазақ елі жаңа ғана шырқалған әнде айтылғандай бала деген байлық емес пе ал сол балапандарымыз елдің ертеңі екенін ескерсек әр бала атанасының құшағында алаңсыз өмір сүруге тиіс алайда өкінішке қарай бүгінде бүлдіршіндердің қатысуымен болатын оқыс оқиғалар желеп кетті ол аздай әлеуметтік желдегі қауіпті ойындар бұл мәселені ұшықтырып тұр оның рас мәселен кезінде шу тудырған әлеуметтік желдегі көп кит тыныш үй савасында қауіпті топтар жоғалған сияқты еді бірақ жуырда жүгір немесе өл деген ойынның белең алып жатқаны белгілі болды қауіпті ойындардың қаптауына не себеп балаларды мұндай топтардан қалай қорғаймыз жалпы жасөспірімдердің қауіпсіздігіне кім жауапты дәл осы сауалдарға бүгінгі бағдарламамызда мамандармен бірге жауап іздейміз құрметті студия қонақтары қош келдіңіздер бағдарламамызды бастамас бұрын әуелі экранға зер салайық міне өздеріңіз көріп тұрсыздар иә yeah. бағдаршамның көк түсі жанып тұр бірақ әдеттегідей бір трендті қайталаймыз деп бастарын қауіпке тігіп тұр балапандар иә yeah. арамызда ата ана отыр жалпы сіз өз балаларыңыздың қандай ойындармен ойнайтынын әлеуметтік желіде немен айналысатынын қаншалықты тұрақты қадағалап тұрасыз менің үлкен балам бірінші сыныпта оқиды мен всегда телефонда ә, дұрыс өзім ютубты білмегендіктен ы ә, баламның қарағанын қараған нәрселерін ютубтан көрсем жаңағы скипети туалет жаңағы осы сіздің экранда көрсетіп отырған ойындардың барлығын көреді ойнайды иә yeah, сол тамақтану барысында немесе үйде жүрген уақытта сол қимыл іс әрекеттерді уже бірінші сыныптың баласы соны үйде қайталап отырады mm -hmm оның психологиясына да әсер етіп сізге байқалады байқалады иә бәрін таратып жатқан әлеуметтік желісін жақсы білетін мамандардың істері деп ойлаймын балаңыз бір күнде неше сағат ә, телефонда әлеуметтік желіде отырады бір сағат одан көп уақытқа мен бермеймін өйткені соңғы жағдайларда мектепте болып жатқан жағдайлар бар түрлі түрлі жағдайларды көре келе мен қорқамын сол себепті бір ғана сағат ито ол өзімнің қарауыммен бірге қасында болған уақытта ғана беруге тырысамын себебі әрбір ата ана өз баласы үшін алаңдайды не көріп не қойып жатқанын жалпы қарайтын контенттері қандай екен балаңыздың адамдарды өлтіретін бірдеңе істейтін ол әрекеттерді сол мектепке барғанда да жасайды балалар бір біріне жасап бір біріне төбелесу арқылы сол әлеуметтік желіде көргенін шынайы түрде істеп жүр қазіргі балалар зарина ханым өзіңіз де көріп отырсыз міне бүгін қоғамда балалар осындай ботагөз ханым айтып отырғандай түрлі түрлі трендтерді кейіпкерлерді көріп солардан үлгі алып жүр десек те болады қаншалықты олардың психологиясына әсер етіп жатыр енді бірінші мәселе а, ой, жеке баланың дамуында а, Жас өспірімдік кезең он екі жас пен он алты аралығында а, ә, адам өз өзіне сен, сену және де өз өзін бағалау деген болады ол өте төмен дәрежеде болады ол бағаны кім маған біреу берсе екен деп ыыы ә, сұраныспен жүреді сонда қасындағы жора жолдастар болсын сен күштісің ба күшті екеніңді дәлелдеп берші деп, деп пәстеседі олар сосын жаңа күштілікті қалай көрсетуге болатын жолдарын іздейді енді бірінші жаңағы әлеуметтік желілерде болатын нәрселерді іздейді үлкендердің ыыы қайталай, ә, қайталайтын нәрселерін да біреулер төбелесе сондай сол көрдің ба анау күшті деп мысалға ал екінші жаңағы ойындардан гта бар тағы да басқа ойындардан шыққан нәрселерді олар жаңағы бір бірімен істейік соны көрейік күштіміз ба күшті емеспіз бе жаңағы ойынды сіз жаңа көрсеттіңіз ғой бейнематериалда бұл ойның негізі бастамасы өлем осы адамдарға социопаты деп айтады ғой адамдарды жек көретін адамдар болашаққа кедергі келтіретін адамдар сондай бір ұйымшыл топпа па білмейміз ғой енді олардың ар жағында кім тұрған. бірақ менің жеке пікірім сол адамдар жаңағы жас өспірімдерге сондай ой өрісті дамыту өмір өмірдің бағасыз екенің, өмірдің, өмірдің балада мындай ой болады ғой бір ұйықтап тұрсам өлгендей болам дегендей олар аяғына дейін білмейді қалай ол сонда өлім деген не нәрсе екенін білмейді ғой қорқыныш бар өлімге қарсы соны содан өтіп кеткісі келіп тұрады сосын сондай ойындарға дағдыланып қалат адреналин пайда болады оларда жүгіріп өтсе деп үлкен адреналин оларда енд система енді енді қалыптасып келе жатыр ғой сондықтан олар сондай адреналиновая зависимость деген бар Сон, соған тәуелді болып қалуы мүмкін зарина ханым иә жаңа өзіңіз әңгіме барысында айтып қалдыңыз ғой бұны кім ойлап тапқанын білмейміз деп мысалы көк кит деген осы бір екі мың он бесінші он төртінші жылдары пайда болып еді ғой әлеуметтік желі бойынша мысалы оны психологиялық ауытқуы бар адам ойлап тапқан деген де ақпараттар бар ол қаншалықты рас екенін енді білмейміз соны айтып тұрмын ғой ойында сондай болуы мүмкін ба сондай бір психологиялық тұрғыда бір енді ауытқуы бар адам ойлап тауы мүмкін айтып тұрмын ғой социопаты деген ол жаңағы адам қоғамын жек көретін адамдар олар сонда ол адам адамдарды жек көреді неліктен не себебі өзіңнің бұл жерде өмірге деген құштарлығы жоқ өмірге сүйіспеншілігі жоқ өмірге мейірімділігі жоқ жасап жатқан тек қана қалай осы өмірді басқа өмірлерден қысқартсам сонда содан рахат алады сонда олардың оңай ол жасы балалар болып отыр иә иә yeah, себебі балалардың психикасы дамымаған олардың ой өрісі дамымаған олармен біз енді бізді шақырса біз айтамыз ғой саусынба бізді жаңағы заң бар дұрыс емес ол деп айтамыз ғой біздің сана сезіміміз қалыптасқан ал балалардың сана сезімдері қалыптаспағандық оларға өте әсерін қатты тигізеді солар зарина ханым неге балалар ә, осындай ойындардың қауіпті ойындардың қармағына ілініп кетеді ә, бұл ойынды жасап шығып ә, шығарып жатқан ә, адамдардың бір өзінің тактикасы әрі. бар ма бұл жерде біз балалармен мынандай ә, ә, не сабақ өткізуіміз керек бұл әлемде сенен күшті сеннен күшті емес адамдар жоқ әр адамның өзінің орны бар дегендей мысалы сен сурет сала аласың сен есеп шығара аласың сен жаңағы гүл өсіре аласың әр адамның өзінің орны бар дегендей ал бұл жерде андай бәсекеге түседі да бүйтіп бір бірімен қырылғысы келіп отырады да жаңағы мен сенен күштімін қазір көрсетемін деп ана бала өз өзін көрсеткісі келіп отырады жоқ үйде ата ана түсіндіру жұмыстарын жүргізеді бірақ алайда енді біз қоғамда өмір сүріп жатқандықтан бала өзінің ортасына түскен кезде жаңағындай еліктеуге ілініп қалады бұл жерде кім жауапты Атанама әлде қоғам ба әлде ортасы ма бұл жерде енді былай қарап отырсақ жаңағ өз өзімді өзі бағалау деген бар ғой самооценка ол неден құралады бірінші өз өзімді мен қалай бағалаймын мен өзімнің қандай қасиеттерім бар екен білем, қандай менің өмірге деген құштарлығымды білем және де маған беріп жатқан бағаны менде ә, критикалық ә, немен мышление дейміз ғой де, нағыз, сана сезіммен қабылдап аламын ал бірақ балада ол әлі жоқ сондықтан олар мен жаңағы әр осындай жаман ойындарға ы ә, құмарланып кетуі де және де ата ананың бұл жерде сіз айтып тұрсыз ата аналар ә, үйде жұмыстарын өткізеді деп мен оған кішкене күмәнданамын неге десеңіз мен өзім ата анамын ата анаға осындай чаттарына жіберген кезде біреулер қолын сілтеді айтты ой ол бізде емес деп ол анау бір шетте болып жатқан оқиға дейді бізде ондай жоқ деп Үху. әлі сол қиялға жатты жүрген ата аналар бар және де ы біреулер ойбай масқара деп тағы шу шығарып біздің мектепте сондай ойын ойнайтындар ана паникаға салынып кететін ата аналар бар үйде олар қандай жұмыс жүргізіп жатқаны белгісіз да мен мысалға ол чаттарға жіберілгеннен кейін сондай хабар мен өз балаларыммен сөйлестім мен айттым осындай ойым бар атаналарды жауапқа тартады сондай бір ә, бағдарламада мысалы осындай ата ана осындай баласы осындай заңды бұзған үшін жолды жаңағы жерде дұрыс емес жүргені үшін ы ә, қадағаланып осындай ы ә, нәтижеге жетті деп көрсетсе онда уже балалар кішкене сескеніп қалады жалғыз мен емес екен жауап беретін ата анам да жауап береді екен ғой деп сондай нәрселерді көрсете білсе ал бірақ менің төрт чатым бар мысалға ата ә, мен мұғалімсіз сол жерде кішкене әңгіме қозғап қарасам көп ата бұл ойын туралы естімеген де бар Құхы. ал а, бала құмар ойынға ілініп кеткен біз оның жүріс тұрысынан сөйлеген сөзінен танып біле аламыз ба сол ең қиын Бір ерек бола а, ма қиын болып тұрғаны көбінесе ол ыыы момын балаларды сондай бәстеседі солармен соларды шығарады өз өзіне сенімділігі аз сондай баларды ой не сен андайсың ба мынандайсың ба деп жаңағы жаман сөздерді айтып намысына тигізетіндей қылып айтады сонда ол жаңағы кішкене намысын оятып жібереді ол ана жерде өзінің ішкі қорқынышын сезбей қалады ол ата ананың алдында қалай ата ана болады өзі мектепте қалай болады ол жаңағы қорқыныштың астында сондай нәрсе ойынға бірінші құмарланған кезі содан қорқыныштан өтіп кетсе адреналин кетсе оған ол уже кішкене тәуелді болып қалады енді ата ана қалай танып біле алады баласының құмар ойынға ілінгенін тек қана әңгіме арқылы адам сөйлеу арқылы Адана, сөйлесу әңгімее болады иә менен сұрап сендерде Қытасына. осындай нәрсе бар ма естіп пе ба қалай осылай ә, сен ондай кезде не істер едің деген ыыы ә, айтады ғой қазір смоделируем деп айтады иә кішкене осындай жағдай болса қалай болатын еді сен кіммен баратын едің кімге оны айтатын едің деп кішігірім қүш, алыстан ол көрші балада сондай болып қалған сияқты болған деп жәйменен айтып отырса сонда ана бала кішкене өзінің сосын өзін, видеоларды көрсету керек мен өз басым видеоларды көрсетемін мынандай жағдайда сен не едің мынандай нәрсе қалай ойлайсың дұрыс па дұрыс емес па бұл ата жауап беруге бара ма бармай ма елге келтіру арқылы балаларға үлгі етуге болады үлгі бағдарлама басында сіз жаңағы жүгіріп өт немесе өл деген ойын туралы негізі әлеуметтік желіде қатты негізі ойынның ә талабы яғни жолдан кесіп жүгіріп өту керек ресей мен украинада пайда болған бұл ойынға қатысты ішкі істер министрлігі мынадай ресми мәлімдеме жасаған еді экранға назар аударайықшы бұл ойынға қатысты арнайы деректер жоқ алайда биылғы тоғыз айда кәмелетке дардың қатысуымен екі жарым мыңнан астам жол көлік оқиғасы орын алыпты онда екі жүзден астам бала қаза тапқан үш мыңға жуық бала жарақат алған екен көрдіңіздер ме үш мыңға жуық бала осы жол көлік оқиғасына байланысты кезеңдерден оқиғалардан yeah. таяқ жеп отыр бір әрекет жасау керек шығар біздің келешегіміз осы елдің жарқын келешегі біздің қалдыр, ұрпағымыз деп айтамыз бірақ өзіміз қарапайым түрде өзіміздің келешек ұрпағымызды қорғай алмай жатырмыз де негізі бұл ойындар ресейден осы батыс елдерінен келген осы орайда осы әртүрлі баланың психикасына әсер қатты әсер ететін ойындарға заңмен де әлеуметтік саламен де тыйым салу керек сияқты мен оты, осы көп ойындардың түрлерін естім, осы мынау бағанағы бейнесюжетте көрсетілген ойындардан басқа ол ойындардың түрлері өте көп мысалға разбуди меня деген ойын бар яғни дәл сол уақытта ол тұрады да ол анау өздерінің кураторларының тапсырмасын орындайды сол сияқты и пятьдесят дней до моего деген ойындар да бар оның ойындарының өте түрлері көп елу күн бойы ол бір адамның тапсырмасын орындайды елуінші күні немесе ол өз өзіне суицид жасап немесе асылып қалу керек міне осы сияқты ойындар көп енді мынау қоғамда қазір жайлап кетті осындай ыыы қауіпсіздікке әсер ететін осындай жаман оқиғалар осы, міне осы орайда біз ә, заңмен де бұларға тыйым салып біздің қоғамға ыыы кірмеуін біз қамтамасыз етуіміз керек сияқты ол үшін біз не істеуіміз керек ол үшін отбасыдағы береке ынтымақты сақтап әрбір ата ана өзінің баласымен отырып бір сағат немесе екі сағат болсын сөйлесу керек сияқты балам сен кіммен доссың қай жаққа барып жүрсің қандай кітаптар оқып жүрсің мына ұялы телефонда не көріп жүрсің соның барлығын қатаң бақылауда ал мектепте сынып жетекшілері немесе педагог мұғалімдері соны қадағалау керек сияқты яғни екі жақ мемлекет және ата ана отбасы болып біз баланың қауіпсіздігін осылай сақтауымыз керек сияқты Олмаса, болмаса бұл нәрсе біздің мемлекеттің қауіпсіздігіне еніп бара жатыр иә yeah, жаңа ішкі істер министрлігінің мәліметін көрдіңіз олжас мырза қаншалықты сіздің алдыңызға осындай жол көлік немесе түрлі оқиғаларға байланысты балалар жаңағыдай апатқа ұшырап немесе дене жарақаттарын алып жүгінеді қаншалықты алдарыңызға көп келеді астана қаласы бойынша ғана айтуға болады Ө, бұл көрсеткіштен көп болады өйткені бір астананың өзінде 2022 жылдың ә, статистикасы бойынша мыңнан астам тек бір қаланың өзінде ғана мыңнан астам ғана жол апатымен болған жағдаймен ә, жарақат алған балалар келген болатын оның ішінде жүз елуге жуығы ауруханаға жатып әртүрлі операциялар болды болмаса ә, кей жағдайларда соны қайғылы жағдайға алып келген жағдайлар болған жалпы негізі осы жол көлік апатынан болатын жаңа айтып өткен ойындардың салдарының ә, ең салдары ол ә, ауыр жарақаттар болып табылады яғни бас ми жарақаттары аяқ қолдың шықырлыстарының зақымдалуы оның нәтижесінде жаңа балаға үлкен күрделі оталар керек болып қалуы мүмкін болмаса бала өмір бойы жаңағы мүгедек болып қалуы мүмкін ең қайғысы әрине балада бұл жерде орында болмаса ауруханада шетінеп кетуі мүмкін негізі осындай оқиғаларға ойындарға қатысты жүгінген ата аналар болды ма сізге балаларын алып келіп мән жайды түсіндіріп енді менің өзімнің тәжірибемде нақты осы ойынмен келгендер болмады алайда осы ойыны сияқты осындай жағдайға ұқсас болған жағдайлар болды ондай науқастар бізде айлап жатты ауыр түрде оталар жасалды жалпы енді өм, болашақ өміріне айтатын болсақ үлкен кедергі алып келетін болды осындай былтырғы жылдың статистикасымен биылғы жылғыны салыстырғанда аз аз немесе кеміі немесе көбейді деген секілді жалпы жарақаттардың барлығын айтатын болсақ жыл санап өсіп келе жатыр яғни ол жол, жол көлік апаты болса да оның көлемі осы жылдың өзіне жалпы тоғыз өз айдың көлемінде 25 бес пайызға артты былтырғы жылданлырғ ысындай әлеуметтік желіден тараған ойындардың әсері бәрібір де үлкен әрине ол да болуы мүмкін енді нақты оның статистикасын айту қиын алайда бұл ойындардың да салдары осындай қайғылы жағдайларға алып келеді сондықтан да енді бәріміз атана болғандықтан осы мәселені түрлі жақтардан жаңағы психологтан педагогтан қоғамдық қызметкерлердің және дәрігерлердің барлығын бірігіп ата тарапынан ат салысып осы ойындарды болдырмауды алдын алып осындай түсіндірме ақпараттарды ә, телеарналарда түсіндіріп мектептердің өзіне тікелей барып ата аналарға балаларға айтқан дұрыс деп ойлаймын иә олжас мырза енді дұрыс қой қараңызшы бәрімізде әкежан мырза да айтып отыр бұл жерде жаңағы ата ана да ұстаз да орта барлығымыз бірігіп жұмыс жасауымыз керек дейміз де бірақ ортақ сауал болсын баршаңызға бірақ бұл жерде бәрібір де бір адам жауап беру керек секілді менің пікірімше ата ана бәрібір өз баласына ол мектепке арта салу қаншалықты дұрыс әрине сөзімді аяқтайын Ә, жалпы ең бірінші ол ата жауапты қандай бала болмасын ә, осындай түсіндірме жұмыстарды үйде түсіндіру бастау керек әр баладан жаңағы жол ә, жол жүру ережелерін кішкентай жастан бастап жаңағы жасылға жүру керек екендігін және де ана әлеуметтік желілерде балалар отырған кезде олар қандай ойындар ойнайтынын қандай ютубта қандай видео көретінің барлығын әлеуметтік сүзгіден өткізіп болмаса қандай да бір бұғаттауыш фильтрлер қойып баланың осындай ө, жаман ойындарға түсіп қадағалау керек міндетті түрде одан кейін әрине ұстаз деп айтуға болады педагог жалпа айта беруге болады бірақ әрине бірінші орында атана ана жауапты батыржан мырза сізді әңгімеге тартым келіп отыр жалпы атана тарапынан қандай шараларды қолдана алады балалар телефонда не қарап отырғанын біз көре аламыз ба бақылауда ұстай аламыз ба иә ондай техникалық мүмкіншілік жалпы бар бірақ мен менің ыыы айтқым келіп отырған мәселе бұл ең жастайынан бастау керек мысалы балаға біз тамақ ішудің алдында қол жуу деп түсіндіріп айтамыз өйткені жаман бактериялар бар ол қауіпті деп түсіндіреміз сол сияқты интернетті да қолдану ää, қауіпті екенін балаға жастайынан түсіндіру керек яғни кибергигиенаның ә, мәселелерін балаға енді ә, жас кезінен бастап интернетті қолданбай тұрып ең алдымен жаңа инструктаж ретінде ә, соны түсіндіру керек интернетте мынандай мынандай қауіпті нәрселер бар интернетте жеке ақпаратыңды мынандай таныс емес адамдарға бермеу керек таныс емес адамдармен мынандай мынандай тақырыптарды талқыламау керек деген сияқты ә, инструктаж өткізу керек ә, яғни жай тек қана физикалық гигиена емес кибер гигиена балалардың бәрібір қызығушылығы болады ғой көрме деген нәрсені одан сайын көргісі келіп отырады иә бірақ ә, егер сіз оны жаңағыдай жиіркенішті қылып көрсетсеңіз мысалы көп мультиктер нелер бар ғой бактерияларды жаман қылып көрсетеді сосын бала қолын жуады да та тамақ ішудің алдында сол сияқты жаңағы интернетке кірместен бұрын міне мынандай мынандай нәрселерді жаңағы мультик арқылы комикс арқылы ыы видеороликтар арқылы ыыы баланың санасына отырғызып жеткізу керек қандай қауіптер бар екенін сол мәселде мәселеде біз мысалы ы киберқауіпсіздік мамандары кибербатыр блогында инстаграмда сондай видеороликтер жүргіземіз ы қалай баланы ыыы жаңағыдай үйретуге болатын интернетті дұрыстап қолдануға негізі родительский контроль ата ананың қадағалауы деген бір функция бар иә оны қосқан кезде де соның өзінде де балалар басқа контенттерге де ауысып көріп жатады иә yeah. осыны қалай енді реттеуге болады иә yeah, негізінде қазіргі жаңа заманның балалары поколение z деп айтамыз ғой олар жаңаы ә, компьютерді интернетті ә, одан бұрынғы ә, поколения поколение қарағанда жақсырақ қолданғандықтан ата аналарға ата аналар өте көп қиыншылықтармен ыыы ә, жаңағы кездеседі иә да, оларды жаңағы бақылауда жалпы көптеген тегін да бағдарламалар бар интернетте жаңа баланы бақылауға арналған қандай Өмейін бағдарламалар нақты айтып өтіңізші мысалы касперский Kids контрол деген бар және басқа негізі гугл бұл оны плей маркеттен кәдімгідей тегін түрде жүктеп алуға болады иә play маркеттен ол жерде тегін функциялары да бар ары қарай жаңағы төлем арқылы платный функциялары да бар ыыы ә, бірақ жалпы менің ойымша балаға ыыы ә, баланы қадағалаудан бұрын оған кәдімгідей дұрыстап түсіндіру керек өйткені қадағалаған бәрібір жаңағы запретный плод сладок дейді ғой мысалы адамға егер бір нәрсені бұғаттап тастасаң ол оны асқысы келіп тұрады соны бәрібір көргісі келіп тұрады деген сияқты одан да оның санасына жеткізіп түсіндірген жақсы сияқты оған жаңағы интернетті қолданып бастамай тұрып мхм мысалы кішкентай кезінен бірақ сонда да мысалы екі үш жастағы балақайларда телефон шықылап отырады иә енді оларға түсіндіре алмаймыз ғой сен мынаны көрме деп сол үшін бізге бәрібір де ата бақылау жасау керек секілді ол сәтте yeah. олардың өздері де біледі қандай бағдарламаны тауып іздеу керек екенін кіріп басып алады енді сіз сол ә, бағдарламалардың түр түрі көп деп айттыңыз ғой соның бәріне нақты түсіндіріп тоқталып айтып беріңізші қалай қойылады қандай түрлері бар енді yeah көптеген нәрсе жасауға болады мысалы әр, әр адамда роутер бар да үйде мысалы wi fi роутер бар соның ішіне кіріп настройкасын жасаса ол жерде фильтрация жасауға болады мысалы белый черные списки дейді жаңағыдай кіруге болатын сайттар кіруге болмайтын сайттар бізде жалпы елде жаңа, жаңағы мемлекет арқылы жаңағы қадағаланып тұратын сайттар бар мысалы жа жаман сайттарға кіруге болмайды деген сияқты бірақ ол жалпы ә, үлкен үлкен ресурстарды ғана бұғаттайды егер сіз ата ретінде бір ресурсты біліп ә, именно өзіңіздің балаңызға мынадай мынандай ресурстарды бұғаттағыңыз келсе сол роутерға кіріп та мысалы кіріп настройкасына ы ә, сол жерге бұғаттап тастауға hmm, немесе иә айтып отқандай егер антивирус қолданатын болса егер компьютер болса немесе жаңағы смартфон болса оны оны да бағдарлама жүктеп алып жаңа фильтрация жасауға болады оның кіруге болатын болмайтын сайттарына ыыы жаңа көретін контентке байланысты не контроль жасауға болады бұғыттап тастауға болады сонымен қатар жаңа бұл әлеуметтік жауапкершілік мысалы егер біз кез келгеніміз интернетте бір непристойны непристойный контент дейміз ғой бұл, иә көруге болмайтын балаға зиян келтіретін контент көрген болсақ біз соны кәдімгій басып ыыы жаңағы пожаловатьсяны басып сол контентке нетуіміз керек жай тек қана өте салмай ой мынау жаман екен көрмеу керек өзің ғана ойламай егер әр әрқайсымыз сондай контентті көрген кезде әрқайсымыз пожаловаться жа, деп жаман екенін білдіртсек оны жаңағыдай сервистің жаңағы разработчиктары оны бұғаттап тастайды бір бұмайды, ғой. ол бір уақыт керек Бір уақыт модерацияға иә yeah, бірақ неғұрлым біз көп адам сондай контентті бұғаттауға көмектессек сол соғұрлым ол тезірек болады және ондай контент аз болады жақсы асқар ә, ә, мырза енді балаларымыздың қауіпсіз... қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында бізде жұмыс істеп жатқан заң бар ма қай салада именно мектепте ма мектептен тыс па жалпы балалардың қауіпсіздігін қадағалайтын ғым, ойындарына қатысты жоқ оған нақты қадағалайтын заң жоқ ыыы таза жол қауіпсіздігі мысалға ол балалардың жолды өту бүкіл не только балалар үлкен кісілердің де ол, ол балалар да жатады ал сіз айтқандай таза тек балаларды ғана қам қамтамасыз ететін қауіпсіздік ондай заң жоқ жаңа трендтерді мысалы қоғамдық орталарда күнделікті қайталап жүрген көзіміз көріп жүр ғой да, бәрібір де енді ішкі ішкі сақ... істер министрлігінен бір арнайы бір бақылау мониторинг б жүргізбей ма осындайнтрен жарын... болы жатыр жүргісті... керек керек деген сияқді жоқ мониторинг жүргізсе жүргізетін шығар жаңағы көрсеткен ыыы оқиғаларыңыз сіздің қост қателеспесем қостанай қаласында болған алғашқыда тенгри ньюста шыққан жаңалық болып мен өзім оқығанмын сонда ұм, бұл ойын туралы вообще айтпаған тұғын бұл жағдай тек қана қостанай шымкент жа, атырау жақтарда да тіркелгерс көрсет, нақты көрсеткен видеоролигіңізді айтамын содан он күн бір апта өткеннен кейін барып тенгри ньюсқа жаңалықтардың ортасына шықты то что біздің қазақстанда осындай жас жасөспірімдердің арасында осындай ойын дамып ватыр екен деп негізі осы информация шықпағанда мысалы министерство біздің министерство внутренних дел мен ойлаймын оны ойлады деп осындай ойынмен байланысты деп қалай осындай ақпараттар шыға бастады енді қолға алып соны учетқа қоя бастайды Жоп, біз неге бір белгілі бір жағдайдың ә, шыққанын ә, бір оқыс оқиға болғанын күтіп отырамыз неге біз ә, ә, әл... алмаймыз, алмаймыз, ]да? бізәл осындай ойын қазақстанға келіп түсетінін ешкім білмеді ғой бұндай ойын келіп ал егер алдын ала біліп отырса әрине ыыы ә, алдын ала алып отыратын еді ғой ескертіп халықтың бәрін бұл келді ә, бұл ойын бір екі ай үш ай ойнатады да сосын халық бүкіл халық бәрі балалармен тәрбие өткізді мектепте мұғалімдер тәрбие сабақтарын арнап бәріне жеткізгеннен кейін бұл ойынды ешкім ойнамай бәсегеннен кейін арада бір алты ай жеті айдан кейін басқа ойын шығуы мүмкін ал оны үкімет білмейді ғой қашан ол келеді біздің қазақстанға или қашан әлемге шығады деген сияқты мысалы жаңа айтишник мырза айтишниксіз ғой менің түсінгенім бойынша айтып өтпті ғой бұл ойын қайдан шығып жатыр деген сұрақ қойып жатыр ғол сіздерде оны ешкім білмейді өйткені бұл әлеуметтік желі деген ол всемирная сеть бүкіл әлем осы кісі жаңа айтып өтті мысалы де программа бар антивирусный то что телефоннан блокировать етуге болады осы ойынды мүмкін енді мені кінәлап отқаным емес мүмкін каспирский сияқты компаниялардың өздері осы оынды шығарып жатқан шығар чтобы в последующем біз сияқты азаматтар осындай касперскийдің программаларын сатып алып сатып алып телефондарға орнату үшін асқар мырза қараңызшы осындай бір жол оқиғасынан Ө, осындай трендті қайталау барысында бір жапа шекті сол жағдайда бұл оқыс оқиға деп қарастырылаы ма әлде осындай трендтердің кесірінен болған жағдай деп жіктеледі оны дәлелдеу өте қиын менің ойымша жаңағындай жағдай болса жолдан бала жүгіріп өтіп бара жатыр оның артында біреу телефонға или ұялы телефонға түсіріп жатса мүмкін түсірген адамды тауып неге түсірдің қалай түсірдің бұл баланың алдын ала жүгіретінін қайдан білдің деген сияқты сол кезде ол кісілер жас балалар мойындап айтса осындай осындай ойынды ойнадық біз содан жүгіріп жатырмы бәсекелестік жасап деп вот сол кезде ғана білу мүмкін ал егер дтп болып ол ұлды басып кетіп ол бала марқұм болып кетіп жатса оны обычный дтп ретінде да? иә оқыс жағдай ретінде қаралады менің ойымша бұның алдын алуға болатын сияқты егер құзырлы орган yeah. бұл тренд қой негізі бұл тренд бір елден шығады да потихоньку бір ә, белгілі бір уақыттан кейін бізге келеді постоянно солай болып тұрады бір мемлекетте шығады сосын бізге келеді оны мысалы мониторинг жүргізіп алдын ала айтып осындай ойын келуі мүмкін иә бір екі негізі... айдан кейін деген заранее істеуге болатын сияқты менің ойымша шетелден келетін осындай ойындарды бұғаттауға болама, ма болады мүлдем кіргізбей бұл негізі техникалық сұрақ емес бұл жаңағыдай киберқауіпсіздіктің айтидің сұрағы емес бұл әлеуметтік сұрақ Ә, егер жа, ну бұл жалпы контент қой контентті бұғаттайтын мысалы бізде ыыы ә, нелер бар ақпараттық ә, нелер шешімдер бар біздің компания жасап шығаратын нелер де бар кибернадзор деген сол, сол соны жаңағы құзырлы органдар қолдана отырып жаңаы мониторинг жасайды негізі ә, оның алдын алуға болады жаңаы осы жаңағыдай оқыс жағдайларды күтпей одан кейін ғана барып жа, әрекет жасамай ертерек жасауға болады мен ойымша нұрболат мырза енді балаларымызды қалай сақтаймыз осындай қауіпті ойындардан ә, сақтаудың енді әртүрлі жолы бар шығар ә, бірінші енді әркім әртүрлі айтады жаңағы ә, қадағалау керек басқа қылу керек кейбір қауіпсіздік басқа басқа дүниелер айтыла беру мүмкін менің ойымша ең бірінші кезекте ол ыыы қазіргі дәл осы біз өмір сүріп жатқан дәл осы сәттегі қоғамда ә, баланы ұялы телефон интернет ондағы ойындар немесе әлеуметтік желідегі ақпараттар тәрбиелеп жатыр да сол тәрбиені ә, сол тәрбиені ұялы телефонға емес қайтадан сол ата ананың тәрбиесіне қайтару керек деп ойлаймын да бірақ бұл мүмкін ә... бе егер енді тұтастай ж... қоғамның атынан жауап беру мүмкін емес шығарңі әке ретінде айтыңызшыжеееген отбасы ретінде осы нәрсені әр ата ана жауапкершілікті сезіну керек ә... ә, біз жасыра алмаймыз мен де немесе басқа отбасындағы әкелер де жұмыстан келгеннен кейін соткамызды шұқылап жатып алуымыз мүмкін жұмыстан жаңа біреулер хабарласады немесе документтер жібереді тексересің аласың ыыы ә, деген сияқты сол кезде автомат түрде қолында ә, телефон шұқылап отырған әкеге баласы көргеннен кейін не істейді әрине телефон сұрайды көз алдында тұр ол бар нәрсе ә, егер сіз балмұздақ жеп отырсаңыз балаңыз балмұздақ сұрайды ғой сізден сол сияқты ұялы телефон да сондай жылтырақ ә, көзге тартып тұратын дүние оның ішінде қызық дүние бар екен. о бастан біледі бала сондықтан оның алдында көзіне көрсетпеу керек деп ойлаймын да ол көзіне көрсеткенше лучше бір ыыы бір отбасылық бір принциптер қалыптастыру керек шығар мүмкін мысалы кешке кешкімен алтыдан кейін жұмыста шықтым жетіде үйге келдім ба ыыы болды жетіден кейін мен ұялы телефонды мүмкіндігінше ұстамауға тырысамын бір шұғыл звоноктар болмаса қалыптастыра алдыңыз б мен қалыптастыра алған жоқпын бірақ соның жолында жасап жатырмын ақырын ақырын келе жатырмын да қала тұрғындарынан да сұрап көріп едік экранға назар аударайықшы тексеріп отырамын әрдайым интернетті қарап отырамын қандай парақшада отыратындарын қарап отырамын қандай сайт бәрін қадағалап бақылап отырамын кішкентай балдарым таза кішкентай ә, детский ютуб дейді ғой соны көреді қадағалаймын ойын көп ойнамайды сабақ оқиды менің көргенім сол өзіне қажетті ақпараттар қарайды телефондарын тексермеймін былай сыртынан қараймын жаман нәрсе көрмейді иә қадалаймыз но ну, ойлаймын дұрыс емес далада жүрген достармен ойнағанм кітап оқыған дұрыс деп ойлап тұрмын только сабаққа таратамыз керек болғанда әйтпесе телефонда жоқ интернет телефондар обязательно ол енді күнде қарамағанмен бірақ енді стол үстінде айтып отырамын қарауға болмайды үйтуге болмайды ну өзінің уақыты болады пайдаланатын сол кезде пайдалану керек ойнауға қолдары тимейтін болар енді андай мындай инстаграм қарайтын болар ойынды байқамадым жоқ мені мен балаларым қолға телефон ұстамайды әйелім істейді жоқ ештеңе ойн Атананың мойына бәлкім дұрыс та шығар жауапкершіліктің барлығын артып қойған бірақ бір жағы қоғам болып та бұған әсер етуіміз керек сияқты бұл жақта мектепте бар айналасындағы достары да бар достарының да әсері өте ерекше деп ойлаймын қараңызшы біз оны үйде шектеу қойдық делік бала оны үйде телефонды көрмейді ол енді сыртқа шығады ғой жаңағы кружоктары бар баратын мектебі бар мектеп арасында үлкен ә, жасөспірім балалар телефон ұстайды қасында ата анасы жоқ Қас, қасында ата жоқ бақылау жоқ мектепте бір мұғалім ә, айтар мекі мына телефонды алып таста деп жасөспірімдер қазір оған рұқсат бермейді барлық бала телефон ұстайды менің ойымша бұл жерде жалғыз ата анаға жүктеп қоймау керек сол шығарып жоқ, отырған адамның өзінің психологиялық бір ы наверное ауруы бар шығар иә соны баланы көріп сол телефон арқылы етіп тәуелді етіп қойды тәуелдіетіп қойды ал сен қазір ә, балаға айтып көріңізші телефонды берме неге қазір бірінші сыныптың даже балаларының өзіне түрлі түрлі өлең береді тақпақ береді оның бәрі телефон арқылы ватсап арқылы чат арқылы келеді бізге придется ол балаға көрсетіп қоюға телефонды ол бала оны көргеннен кейін сұрайды мен қазір сабағымды оқып болсам мен осы интернеттен көрсем болады ма мынаны көрсем болады ма дейді ал интернеттен көріп отырған балаға түрлі түрлі реклама жа... келіп отырады мынандай ойынды тартып алыңыз ол бала қызығады ол ойынға кіреді соның басты мақсаты деп ойлаймын енді жоғарғы кісілерге соған бір шектеулер қойса жалғыз ата аналарға артып қоймай осы нәрсені менің ойымша ә, мектеп жасындағы балаларға қатысты айттыңыз ғой жаңағы телефон ұстамай жүру мүмкін емес дұрыс ә, мектеп жасындағы балалардың қолында телефон болу керек қазіргі заманда онсыз болмайды мүмкін емес ол бәрібір байланысқа шығу керек ата анасына хабарласады басқасына хабарласады деген секілді оған дейінгі просто дәнекті егіп үлгеру керек деп ойлаймын баланың санасына мектеп жасына дейін сотканы ұстамай жүре алатын кез бар ғой мысалға балабақшаға апарып тастайсың кешке алып келесің оның қолына телефон ұстатып кетпейсің ғой сол кезге дейінгі аралықта бір иммунитет қалыптастырып үлгеру керек шығар ата ана ә, мен енді бұрын екі жыл мектепте мұғалім болып істедім мамандығым мұғалім ә, кейіннен басқа салаға ауысқанмен ол жерде енді неше түрлі жаңағы телефонның соңғы үлгідегі телефондар ұстап келеді балалар ә, мен сосын сабақ өтетін кезде айтатын балалар телефонды менің үстеліме жинап қоямыз немесе ә, арнайы корзинкам болатын осының ішіне саламыз деген сияқты сол жерде қарсы шығатын балалар бар вы не имеете право менің телефонымды алып қоюға деген сияқты оның барлығы о баста ана жақтан иммунитет қалыптастырмаған ыыы сен сотыңды ешкім жаңағыдай сенің құқықтарың жаңағы мұғалімнің ыыы ә, алдындағы сыйластық деген нәрселердің барлығы дәнегін о баста егілмегеннің әсері ә... деп ойлаймын да мен енді қараңызшы нұрболат мырза айту керек түсіндіру керек деп айтамыз да бірақ қалай түсіндіру керек ол балаға қалай сіңіреміз керек жерінде қолдан керек емес кезінде қолданба деген іс жүзінде қалай түсіндіреміз санасына тоқып алатын нақты ол нәрсені айтып түсіндіру керек емес шығар Ө... мен менің ойымша баламен қарапайым күнделікті уақыт өткізу әңгімелесу баланы қызықты өткізу ө, бір допта келіп қойып сен басыңмен ы жаңағы пас беріп деген сияқты үйдің ішінде неше түрлі ойындар ұйымдастыруға болады ғой мен негізі ө жұмыстан қайтып кел жатқан кезде примерно ойланып келе жатамын да ойын ұйыдастырып іберсем болады деген сияқты бір әлемде жоқ ойындар жасап шығаруға болады негізі ең қарапайым үгіде қағаздан ручкаден деген сияқты сондай нәрсемен уақыт өткізетін болсаң негізі телефонға қатты әуестігі болүйдегі үйдегі қарым қатынас ал бірақ қоғамдағы қарым қатынас ол бір бөлек қой сізбен үйде бәлкім ашық сөйлесетінде де шығар бірақ ан жаққа барған кезде өзін басқаша да танытуы мүмкін ғой иә yeah, бәрі үйде басталады мысалы нұрболат мырза балаңмен отырып сөйлесу керек дейді бәріңіз де ата ғой балаларыңызбен қаншалықты осылай отырып сөйлесіп түсіндіресіздер ботагөз ханым мен күнделікті уақытта түсіндіремін балама айтам көруге болмайтын нәрсені көруге болмайды деп айтам. но ол айтқан күнде де жаңағы бір сағат уақыт беремін ғой мен балама осыны ы жаңағы көр депи теефны түсіндіріп айтам. батыржан мырза енді ата аналардың тарапынан барлық нәрсе жасалуы да мүмкін бірақ кей кезде балалардың өздері ата анасын алдап жаңағы қадағалауды өшіріп тастайды бақылау функциясын осы жағдайда ата не істеу керек ә, жалпы менің ойымша бұл жерде жаңа қолдану уақытын шектеп тастау мынандай жерге кіргенде телефон қолданбау дейтін шаралар олар мүлде көмектеспейтін сияқты мынандай жаңағы болмайтын контенттерге кіруден өйткені бәрібір бала егер тапқысы келсе ол бәрібір оның амалын табады жалпы баланың санасына енгізу керек жаңағы мектепке дейінгі жаста немесе не бірінші класста жаңа, ә, сабаққа жаңа киберсауаттылық деген сияқты қосымша сабақтарды енгізу керек мен ойымша сол кезде егер баланың санасына отыратын болса ә, ол кезде жаңағыдай шектеусіз да бала осознанны түрде да кез келген әр қадамын интернеттегі жасайтын әр қадамын жаңа осындай ыыы ә, түрде жасайды келешекте ол бірінші мәселе екінші мәселе ә, жалпы біздің заманның адамдарына ата аналарға өзінің де кейбір сауаттылығын көтеру керек жаңа ата аналық бақылауды біз айттық қой иә ол қалай балалар өшіріп қосады жалпы ол тиімді әдіс ыыы ә, енді әртүрлі ата аналық бақылаулар бар негізі ы жаңағыдай егер софт қолданып да жаңа ыыы ақпараттық бағдарлама қолданып именно жаңағы контрольға арналған бағдарлама қолданып ыыы ә, бақылайтын болса оны бала негізі өте алмайды. Алмайды. мүмкін иә өшіре алмайды ыыы сіздің айтып тұрғаныңыз мүмкін жаңағыдай ә, gps контроль шығар иә ә? соны да егер жаңағы gpsне навигатор тастап кете салады мектепте өзі барып ойнап келеді деген сияқты ондайларды енді обходной путьтары Ө, бар ал егер кәдімгідей ә, жаңа арнайы бағдарламаны қолданатын болса ақпараттық бағдарламаны оны енді өте қоймайды жалпы ұялы телефонын қадағалайтын сондай бір функция бар ма өйткені білуімше мынау ә, балалардың ютубы деген болады және де енді кәдімгі қолданып жүрген ютуб балалардың көбі жаңағы ә, контроль бақылау, бақылауда тұрған балалардың ютубын қарамай Google арқылы жаңағы үлкендердің ютубына сұрау салса бірден мәліметтің барлығы шығады және де гугл өте сондай қолжетімді кез келген мәліметті сол жерге салып ы кез келген ақпаратты ала алады енді қараңызшы мысалы ата аналар қалай жасайды ең бірінші баланың қолына планшет телефон берген кезде ата анада үлкен ә, преимущество да плюс ата ана өзі оған аккаунт ашып бере логин паролін өзі ашып бере в основном бізде ондайды сақтамайды өзінің логин паролін бере салады әр адамда мысалы өзінің логин паролі жоқ деген сияқты ютубта бір там, например общий логин пароль ә, сол арқылы адам кіріп кетеді егер сіз балаға арнайы жаңағыдай өзінің несі сияқты ғой құжаты да былайша айтқанда өзінің логинін өзінің паролін әр сервиске жасап берсеңіз ә, сол жерге контрольдарын нетіп берсеңіз сіздес просто даже өзіңіздің телефоныңыздан ә, соның Google аккаунтына кіріп ә, там гуглдағы историясын қарай салуға болады даже ы ә, қосымша бағдарламаларсыз да бесплатно просто сізде егер оның полностью бүкіл логин парольдары болса и сізде кибер сауаттылық болса хотя бы базовый уровень ә, сіз технологияларды түсінетін болсаңыз ә, онда сіз полностью 수도권, ба ба бақылау жасай аласыз просто сіз балаға қарағанда ақылдырақ болу керексіз да технологияны қолдану жағынан бүгінде балалар ғаламтордағы қауіпті ойындардың құрбаны болып жатқаны баршамызға мәлім оқу ағарту министрлігі орта білім комитетінің көмегімен оқушылар ғаламторда немен айналысатынын зерттеп көрген екен соған назар аударсақ он оқушының тоғызы интернетті күн сайын пайдаланады олар бірінші кезекте мен әлеуметтік желіде қарым қатынас жасайды жасөспірімдердің 57-79 пайызы танымдық және білім беру ресурстарын пайдаланады қызығушылығы бойынша ақпарат іздейді ал 29-55 пайызы көңіл көтеру мақсатында түрлі ресурстарды қолданады екен яғни онлайн ойындар ойнайды онлайн кинотеатрлар мен интернет дүкендерді қарайды екен негізі қарап отырсақ иә yeah, байқағандарыңыздай yeah. ғаламтор желісінде бәрі қол жетімді, тіпті осындай ойындардың арқасында мысалы жаңа онлайн казино деп жатырды. да осыдан кейін тәуелділікке ұшырамай yeah. ма еркін қол жеткізе алады мысалы кез келген ойынды ашып сол жерде кіріп бәлкім осы мектеп қабырғасында арнайы сынып сағаттарын өткізген дұрыс шығар қалай ойлайсыз ол да жақсы ұсыныс бірақ енді біздер ә, мектепте міне мен балаларым алпыс тоғызыншы мектепте оқиды мың жеті жүз балаға арналған мектеп оның ішінде төрт мың бала оқиды төрт мың балаға, 4, балаға ә, өзіңіз ойлаңыз бір мұғалім екі сменде жұмыс жасайды үш сменде жасамаса сонда қарап отырсаңыз ы ә, мұғалім сынып сағатының өзі қаншалықты оның несі болады качестводы да? сапасы, сапасы қандай болады сапасы себебі өзі шаршайды себебі екісімен де жұмыс жасайды және де біздің балалардың жаңағы мына кісі қолдаймын сізді балалардың өздерінің ы ә, жаңағы ә, айтамыз ә, ғой корона деп иә мен мен біреудің баласымын маған өйтіп сөйлеуге болмайды былай істеуге болмайды дегендей бізде дсолай тәрбие беріп қойған да себебі сол ата ана тәрбие Та... себебі мен өзім соцопрос дейміз ғой сондай жасағам ата аналар сол төрт сыныптың арасында жасағам ең бастысы тәрбие ме әлде білім ба деп сонда кішігірім жай сұрақ қалай ойлайсыздар қаншама ата ана білім деп таңдады қаншама ата ана тәрбие деп таңдады өзіңіз жауап беріңізші а ә, енді өзім жауап берсем көбінесі тоқсан пайызы білім дейді ғой тоқсан пайызы білім деді тәрбие деген сөзді біздің ата аналар түсінбейді тәрбиесіз алынған білім адамзатқоайды қонбайды мен айттым сіз тәрбиесіз бала болса гарвардқа барып оқыса деп қонбайды білім жаңа тәрбие сағаттарын айтып отырсыз керек емес деп бәлкім к керек, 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 yeah, мүмкін керек, арнайы бір мамандар өткізу керек шығар ұстаздар шаршайтын болса соны айтып тұрмын ғой осындай ұсыныстарды жасауымыз керек міне сегіз адам асқар мырза жоқ кешіріңіз бөліп жібердім Дады, сегіз адам қосылып мысалы сегіз ой түйеді сегіз ойдан үш шешім келуі мүмкін керемет сонда біз ана жерде өз қосарымыз қоғам ретінде ата ана ретінде мамандар ретінде және де мына мына мектеп араласын мысалы класс сағат сынып сағатын өткізсін мына кісі келіп сынып сағатын өткізсін травматолог кісі келіп сынып сағатын өткізсін нақты нақты мамандар келіп тәтті сондай бір сапалы түрде сынып сағаттар өтсе онда оныңқаншақол yeah, yeah, yeah. біз балаларға сынып сағатын өткізгеніміз тиімді бәлкім ол бәрібір үйде әке шешесі бағыттап әке шешесі түсіндірмегеннен қаншалықты ол бала оны қаперіне алады ол біріншіден екіншіден бәлкім бұндай жаңа батыржан мырза да айтып қалды цифрлық гигиена деді иә осыны ата ана меңгермей жатып ол бала қайдан бірінші ол қалыптастырады yeah сынып сағаттарында арнайы осы сіз си сияқты мамандар түсіндіру жұмыстарын ата түсіндірсе... аналарға креқой сынып сағаты міне ә, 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 сол бірінші ата аналардан бастауымыз керек секілді біз енді былай осыған байланысты жаңағы региондарға барып жаңа не өткіземіз ликбез ликвидация безграмотности дейд то есть жаңағы сауаттылық бойынша семинарлар өткіземіз акиматпен иә бірге акиматтың площадкасында қазір қызылорда облысын орал облысын астана алматы сияқты қалаларды жасатын жасап неттік жалпы мектептермен бірігіп тоже осындай проекттер жасап жана мектептің ата аналарына біріншіден екіншіден мектептің оқушыларына барып осындай жаңағыдай нелер семинарлар өткізсек болады жаңағы цифрлық сауаттылықты арттыру жана интернеттегі қауіпсіздіктер сияқты мәселелерді өйткені интернетте интернетті технологияны жоққа шығару қазір мүмкін емес ол мысалы не сияқты ой, интернеттің мүмкіншілігі пайдасы да бар қаупы да бар ә меніңше сынып сағаттарында мынау қазір айтып осы ойындар деп түрлі ойындардың мысалға алып баратын мысалы последствия орысша айтқанда последствияларын көрсету керек сияқты мысалы мына ойынды ойнайтын болсаң сен мысалы өміріңмен қошайтысаысың деген сияқты сол ыыы ә, последствиясын көрсету арқылы біз ол тәрбиеге кішкене болсын үлес қосамыз кейінгі ата аналар ыыы ә, нақты үйінде... қандай жұмыстар жүргізуге болады осы бағытта нақты қандай жұмыстар болғанда мұнда ыы ә, түрлі бейнебаяндарды сынып сағатында біз көрсетуіміз керек мысалға мысалы нашақорлықтың басы осындай басталды содан кейін аяғы осынымен бітті себебі сенің өміріңе өте қауіпті нәрсе деген сияқты кейін ата аналар үйінде мысалға қазір футбол алаңдарында футбол ойнайтын балалар азайып кетті мхм асығ ойнайтын балалар азайып кетті сол сияқты мына үйде тек қана компьютердің алдында телефонның алдында отыра бермей тек бір сәтке сыртқа шығарып ойын түрлі ойындарды ойнатып физикалық тұрғыдан ыыы күштілікке тәрбиелеуіміз керек сияқты қазір біздің осы ұрпақ ыыы ә, физикалық тұрғыдан психологиялық тұрғыдан өте әлсіз ұрпақ оны жоққа шығаруға болмайды себебі қазіргі балалар өте бар жағынан әлсіз болып бара жатқандықтан осы салаларды біз қолға алуымыз керек сияқты мхм психологиялық та физикалық та тұрғыдан біз көмек көрсетуіміз керек жан жақты ә, осы біз оқу ағарту министрлігінен арнайы өкіл шақыртқан едік осы балалардың құқығын қорғау комитетінен бірақ олар келе алмай қалды негізі көптеген сұрағымыздың жауабын сол кісілер жауап беру керек еді әкежан мырза сонда да ортада айтылған ұсыныстар иә сынып сағаты деп жатыр ата анаға беру керек тәрбие деп жатырмыз осындай әңгімелердің барлығы осы ортада қалып кетпей мәслихат деңгейінде көтеріледі деген үміттеміз иә yeah, осы қазір бізде осы балалардың қауіпсіздігіне осы түрлі зиянды ойындарға байланысты заң өте әлсіз болып тұр егер біз заңды күшейтіп жауапкершілікті екі жақта арттыратын болсақ қоғам болып осыны бірге жұмыс жасайтын болсақ заң күшті болған жер, тәртіп болады тәртіп болған жерде орысша айтқанда порядок болады порядок болған жерде өзі елдің шырқы бұзылмай ыыы қауіпсі... балалардың қауіпсіздігі өте жоғары деңгейде тұрып мынау но... қауіпсіздікке ешқандай қауіп тенбейді жерде заңды ғақ... күшейту керек ең бассы сіз соны ұсынып осы жолда еңбек ғақ... етесіз ғақ... деген үміттеміз енді бала өмірдің мәні сондықтан оның қауіпсіздігіне талап пен тілегіне немқұрайлы қарамауға әрекет жасаймыз Әрі атана ана бауыр етінің жақсы адам болған сапалы білім алған қалайды бұл заңдылық осы мақсатпен де сіз бен біз күн сайын ұрпағымызды мектепке әкелеміз өкініштісі оқушыларға білім мен тәрбие беретін киелі мекен мектепте де балалар қауіпсіздігі алаңдатып отыр соңғы кезде білім ошақтарындағы оқыс оқиғалар жиілеп кеткендей біз осы мәселеге де тоқталуды жөн көрдік арнамыздан алыстамаңыз қадамы жалғастырамыз 18 ші қыркүйекте жүз пультіне нөмірі 14 орта мектептен мәскеу көшесі 23 мекен жайы бойынша жедел жәрдем шақырған балаға алғашқы медициналық көмектің толық көлемі көрсетіліп нөмірі екінші көпсалалы қалалық балалар ауруханасына жатқызылды астана қаласының қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы дәл осындай ақпар берген еді естеріңізге сала кетсек оқу жылы басында елордада нөмірі 14 мектептің оқушысы баспалдақтан құлап жарақат алғандығы туралы ақпарат жұртты дүр ендеше дәл қазір осы видеоны көріп алайық айнұр ханым лаура ханым көріп отырғандарымыздай мектепте балалар қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмай отырмыз бұған қатысты ойларыңыз қандай әрине мектептегі жағдайға мектептегі болып жатқан ы жаңағы оқыс оқиғаларға түрлі жаңағ әлімжеттік фактілеріне мектеп ұжымы мектеп директоры мұғалімдер жауапты мектептің ішінде болып жатқан дүниеге сондықтан барынша балаға қауіпсіз орта қалыптастыру үшін ұстаздар еңбектену керек деп санаймын бұл жерде немқұрайдылық па бұл жерде енді ыыы ә... мен айта өтсем болад ма дұрыс жағдай жасалмағанына байланысты асқар мырза мен келіспеймін мектеп ауласынан бала аттап өткеннен кейін ол жүз пайыз мектеп директоры мектеп мұғалімдері завучтеріне ыы мен ойламаймын қауіпсіздігіне мектеп жауап береді деп ол әртүрлі ситуация болады асқар мырза көрген видео бойынша айтып беріңізші бұл жерде баспалдақта жанында қоршау жоқ қауіпсіздік шаралары сақталмаған деген сөз енді қауіпсіздік шарасы сақталмағанда мектептің бәрін сөйтіп торлай береді ме мысалы бізде оқыдық он бір жыл оқыдық қанша адамдар оқып бітіріп жатыр ол мектепті мен ойламаймын бәрінде сондай қауіпсізд шарамен сет қойып тастаған деп құламасын деп а менің ойымша мектептің ішінде мұғалімдердің саны мұғалімдердің көмекшісі ретінде мысалы медиктер медиктер алты жыл оқиды да бір жыл резидентура жұмыс істейді ыы содан кейін барып официально жұмысқа кіреді ғой көмекші болып жүреді да неге әр мұғалімнің қасына бір а, неден бермеске төртінші курс үшінші курс оқып жатқан студенттерімізді бәрібір олар ол кісілердің көбісі басқа жерлерде жұмыс істеп жүр сауда саттықта жаңағындай қоғамдық тамақ ішетін жерлерде официант болып біреуі кассир болып жұмыс істеп жатыр жұмысқа олар оқып жатыр төрт жыл мысалы төрт жыл оқуын бітірмей жатып төртінші курста кәдімгідей зарплатасын төлеп мұғалімдерге бергендей полный ставка емес әрі практика ретінде болашақта сол жерде жұмысқа алынатын ретінде или басқа жаққа распределениемен кететін ретінде мұғалімнің қасына ә, әр мұғалімнің қасына неге көмекші қойып қоймасқа сонда бір мұғалімнің қасында бір көмекші болатын болса штат көбейсе перемена уақытысында да ол кісілер қарап қадағалайтын қалай ойлайсыз мектеп ішінде болып тұрған жағдай бізде көп жағдайда негізі кім жауапты деген сұраққа бас қатырамыз да сосын нақты жауапты адам таппай кетеміз ғой осы сұрақ негізі вообще адамды ойландырады да негізі біз белгілі бір жағдайда атана ана жауапты дейміз белгілі бір жағдайда мұғалім жауапты денсаулығы болса ол мектептің жаңағы медсестрасы жауапты басқа жауапты психолог жауапты бір бірімізден жауапкершілікті итеруге ғана біз құштар сияқтымыз да Ө, сіздің сұрағыңыз мысалы алғашқы қойылған сұрағыңыз мектепке бала кірді одан кейін жауапкершілік бала ә, атананың ата ананың түсе ма деген сұрақ қойылды менің ойымша ешқандай жағдайда атананың ананың мойнына жауапкершілік түспейді дей тұрғанмен жаңағы жағдайға біз тереңдеп кіретін болсақ ә, бала екінші қабаттан құлады Ө, бұл жерде техникалық қауіпсіздік деген дүние болғаннан кейін оны қамтамасыз ету бәрібір де мектеп соған қатысты мамандардың міндеті болуға тиісті деп ойлаймын мектептерде бір белгілі осы қауіпсіздікке байланысты талаптар бар иә мысалы бірінші екінші сынып оқушылары жаңа бірінші қабатта ғана оқу керек деген секілді бірақ Ө, кей жағдайларда осындай қарапайым ережелердің өздері сақталмай жатады ботагөз ханым сіздің балаларыңыз қалай болды ә, менің үлкен ұлым бірінші сыныпта оқиды қабатта оқыды міржақып дулат атындағы алпыс сегізінші гимназия мектебінде оқиды менің ұлым үшінші қабатта отырады қабатта оқиды иә үшінші қабатта отырады ыыы ә, менің сұрағанымда ыыы ә, маған айтқан жауабы ыыы ә, бірінші сынып оқушылары өте көп бір сыныпта қазір 25 бала болса одан келіп қосылып жатқан балалар бар Қүхін. 27 қазір оқушы бір сыныптың саны иә үшінші сыныпта қарастырылған жаңағы қабаттары лестницаның оның екінші несі бар жаңағы қол ұстайтыны одан балалар сырғып түседі ойнайды астынан ойнап түседі итеріп жібереді енді ө, мен айтар едім осы тарапта сол ы қауіпсіздік ережелерін неге сол мектеп басшылары ы қарастырмасқа неге бірінші сынып оқушыларын жоғарғы қабатқа орналастырып қойған ертең алла сақтасын бір жағдай болып жатса оған кім жауапты сіз өзіңіз сұрақты қоймадыңыз ба ә, мен қойдым алдын сол мектепке барғанда айтқам. неге үшінші сыныпта оқиды мен жаңағы өзімнің нем бойынша ә, деге неге таңертең оқиды бала тас қараңғыда білмейсің қараңғыда барады жаңағы далада иттер жүреді деген сияқты сұрақтарды қойдым маған жауап бергені сол бала саны көп мұғалімдер жетіспейді иә мен білім басқармасына айтар едім осы өзі кезеңде өзім атана ана ретінде тарапынан жаңағы ашып жатыр ғой частный школа дейді иә жекеменшік жеке жекеменшік жеке, жеке мектеп ашқаннан ә, ол да жақсы шығар иә ата көмегі бар таңертеңнен балаға кешке дейін қарайды соған қаншама қомақты қаржы жұм, жұмсап жатыр сол үкімет ә, тарапынан бөлінетін ақша да бар неге сол жағдайда жаңаға осындай государственный ә, мектептерге де қарастырылмайды екен жекеменшік мектепті де ашып жатыр бағасы өте қол жетімсіз. әрбір ата ананың қолынан келе бермейтін нәрсе өзіңіз ойлаңызшы орта бағамен есептеп қарағанда жүз елу мыңнан екі жүз мыңға дейін бағасы иә ол ата ана ондай ө, қо, қомақты ақшаны төлеу үшін ол ата ана қаншама ақша табыс табу керек ол мектепте бар қауіпсіздік ол мұғалім бар мұғалімнің көмекшісі де бар ал именно осы государственный школаға келетін болсам бір ғана мұғалім бір мұғалім иә ол 27 балаға қалай егереді. не оның көмекшісі жоқ Жаңа қауіпсіздік жағдайлары қарастырылмаған жетіспеушілік үшілік? негізі асқар мырза енді ботагөз ханымның әңгімесін естіп отырсыз иә баласы үшінші қабатта оқиды екен ата енді ата ана ретінде мектеп директорына барған бірақ олардың айтып отырғаны орындар жоқ дейді бұл заң жүзінде жағдайдың жасалмауы сонда жауапкершілікзаң иә жауапкершілік негізі кімде болу керек бұл жерде қауіпсіздік бойынша нақты бір жаза қолданылуы мүмкін бе? Осы беөтірік айтпайын мен бұл заң бойынша мектеп директоры кабинет жетпейді деп айтты ғой сізге сонда содан үшінші этажға тұры ватыр деп деп барлығы Қандай, қандай приказ бар екен мысалы мысалғы қарап отырсаңыз приказ министр образования мысалы білім министрінің приказы болса егер жүз пайыз бірінші класс оқушының сыныптары бірінші қабатта оқу керек деген болса бұл жерде мектеп директорының тарабынан ә, приказды заңды емес білім министрінің приказын бұзу ә, фактісі бар сондықтан тек қана бұл жерде служебное расследование мх қалай айтылады қазақша служебные расследование деген выговор сөгіс сондай жариялаумен мына сондай ғанат служебный расследование жүргізе жергілікті білім басқармасының сотрудниктері ал қылмыс элі, басқа заң жоқ О, неге тартатын қадағалайтын жаңа жекеменшік мектептер деп қалдық қой лаура ханым жекеменшік мектептерде қаншалықты осындай талаптар сақталған шын мәнінде оның барлығы ә, бір талапты сақтап басқа бір талапты естен шығарып алуымыз мүмкін да өйткені олардың барлығы бір стандарттар жинағы деген секілді ортақ жүйемен жүру керек сондықтан ондай жүйе жоқ па ә, мәселен ә, біздің елде балалардың қауіпсіздігі туралы ондай жүйе стандарттары әлі күнге дейін ортақ деңгейде жаса, жаса, жасақталған жоқ біз ә, жеке мектеп ретінде осы жақында ғана қыркүйек айының соңында васк деген ә, ақштық өте бір ә, 1961 жылдан бері әрекет етіп келе жатқан ұйым бар нақты сол балалардың қауіпсіздігін қарастыратын сол ұйымның аккредитациясынан өттік және сол ұйымға мүше болып кірдік бірақ егерде сол ұйымның ережесін алып қарайтын болсақ ол кәдімгідей жүз жиырма төрт беттік үлкен құжат және ол ұйымға мүше болу үшін сен әрбір талабына сәйкес мектепті жасақтауың керек шын мәнінде қарап отырсаң оны егер де біз қазір бейімдеп біздің мемлекеттік мектептерге салатын болсақ ол да жұмыс жасайды бірақ соны зерделеп нақты бір комиссия құрып одан кейін әрбір мектепке барып қаншалықты әрбір мектеп осы стандарттарға сәйкес келеді деген секілді жұмысты жүргізетін министрлік деңгейінде бір топ жоқ оның өзі де сол министрліктің қаншама ауқымды жұмыс жүргізіп жатқанына мүмкін байланысты шығар бірақ шын мәнінде алдағы уақытта егер де біз осындай жұмысты қолға алатын болсақ ол нұр үстіне нұр болатын еді өйткені жаңағы он төртінші мектепте болған жағдай шынымен де торды мынау лестничный пролет дейді ғой сол жерге торды қоятын болсаңыз құлап бара жатқан бала ең болмағанда сол торға қолымен ұстайды да жерге құламайды біздің мектепте әрбір жаңағы баспалдақта сондай ұзын торлар қойылған және олар қатты тартылып қойылады да салбырап тұрмайды және баланың ананы ұстап алуына ә, құламауына септігін тигізеді сондықтан ол жерде енді бір жаңағыдай қорқынышты немесе көзге оғаш көрінеді деген дүние емес шын мәнінде қауіпсіздік ә, бағытында жұмыс істеуіміз керек одан басқа да мынау қазір ә, біздің елімізде ә, мектептерде балалардың зорлану фактілері көптеген ә, мектептерде орын алып жатыр иә ол да бір үлкен ы ә, кәдімгідей адамды шошындыратын қорқытатын нәрсе әрбір ата ана өзінің баласын мектепке жіберген кезде шын мәнінде қауіпсіз ортаға жіберіп жатырмын ба жоқ па деген сұрақты өзіне күнде қояды ол үшін мектептердегі камералардың санын көбейту керек одан кейін анау ыыы ә, слепая зона дейді ғой яғни балалардың көрінбей қалатын орны оайсеілді сол... орындарды азайту керек камера демекші ә қазіргі уақытта бізде бір жағдай болып қалсын сол камералар істемей қалады ғой иә тексере алмай тағы да жауапты қылып мысалы оны білмеймін енді жалпы қауіпсіздікті оны жаңағы мектепке лицензия берген кезде де сол лицензиямен бірге қарастыру керек сияқты өйткені мен өзім екі мектептің лицензия алуына куәгер болдым қауіпсіздік шаралары кереметтей сол лицензияны берген кезде министрлік тарапынан бақыланбайды өкінішке орай міне сондықтан сол мектептің жаңағыдай мектеп бағдарламасына қазбалап үңіліп немесе сенің мынау мұғалімің мына жерден бітіріпті ресейден бітіріп келіпті оның мынадай сертификаты жоқ дегеннен көрі шын мәнінде қауіпсіздік бірінші орында тұру керек сияқты сол қауіпсіздікті толыққанды қарастырып мына жерде бала оқуға қандай мүмкіндік бар деген сұраққа жауап берген кезде ғана ол мектеп лицензия алсын және мемлекеттік мектеп пе немесе жеке мектеп пе ол жағына ә, назар аудармау керек барлығына бірдей ортақ талап болу керексе. енді сіздерге енді жекеменшік мектеп болғандықтан сырттан тексері, тексеріп келетіндер бар ма жалпы ә, біздің мектеп өтірік айтпасам осы екі айда ә, екі халықаралық ұйым тарапынан және ә, бас прокуратура тарапынан ә, тексеруден өтті бас прокуратура ә, президенттің жарлығы бойынша ә, осы екі айда бірқатар жекеменшік мектептерді тексеріп өтті сондықтан ондай дүние ә, дүние жекеменшік мектептерде мемлекеттік мектептерге қарағанда жиірек жүргізіледі бірақ мемлекеттік мектептердің басқа проблемалары да бар мысалы әр, ә, ә, менің бүгінгі ы ә, серіктестерім көтеріп отырған балалардың санының көптігі қазіргі уақытта үш ауысыммен оқитын мектептер бар ол жерлерде енді бірінші сыныпты неге үшін, үшінші қабатқа отырғыздың екінші сыныпты неге екінші қабатқа отырғыздың деген сұрақ мүлдем тұрмайды өйткені кітапханаларда оқып жатқан балалар бар дәліздерде оқып жатқан балалар бар спорт алаңдарында оқып жатқан балалар бар сондықтан бірінші кезекте бізге мынау үш ауысым екі ауысымдық мектептердің мәселесін шешу керек сияқты қазір ә, бір материалды қарап алайық сосын әңгімемізді жалғастырамыз өздеріңіз көріп естіген шығарсыздар я бұл нөмірі 71 мектеп лицейінде болған жағдай балалар бір бірін таптап -тап езіп осы ыыы осыдда осындай жағдай өзгер, болған. Да осындай оқиға орын алып әлеуметтік желіде біраз таралғаны белгілі өздеріңізде көріп отырсыздар бұл айнұр ханым сіздердің мектептеріңізде де осындай орындар осындай жағдайлар орын алып тұрама? жоқ біздің мектепте шыны керек менің балам төртінші сыныпта оқиды төрт сыныпта төрт мектеп ауыстырдық енді көшіп қонып жүріп бірақ а, бұндай жағдай болған жоқ дегенмен ыыы ә, қазір балам төртінші и сыныбында оқиды сонда есептей беріңіз ііі ә, төртінші сыныптардың нешеуі бар әліпбидің қанша әрпінің иә yeah, балалар саны өте көп сонымен қатар қазір енді сыныптарда да ыыы ә, отыз отыз бес баладан оқып жатқан сыныптар бар иә әрине бұл жерде жаңа мен ыыы пікірімді айта бастаған сөзімді бөліп жіберді қауіпсіздік дегенде мен жаң, техникалық жағынан барлық жаңағыы қауіпсіздік мәселелері жағынан мұғалімдер директор жауапты деп айттым ал енді барлық болып жатқан дүниелер жаңағы әлімжеттік фактілері болсын ол жерде ұстаздарды бір жақты кінәлауға келмейді ы әрине баланың тәрбиесіне оның қалай жүріп тұруына қоғамда ортада өзін қалай ұстауына ол ата ананың жауапкершілігіндегі нәрсе а, ал енді шынымен де мектеп жетіспеушілігі біздің елімізде бар ә, мәселе жаңа үйлер салынады да бізде инфраструктура дейміз ғой ол соңғы этапта қарастырылатын нәрсе үй салынады орналастылады Мәселем, мәселен қазіргі жаңа тұрғын үйлерді алып қарасаңыз бір үйде алты жүз пәтерден бар иә ол жерде ешқандай мектеп жоқ тіпті сол адрес бойынша қазір қабылдайды ғой ә, сол аумаққа қатысты мектепке апарса қабылдамайды себебі бізде орын жоқ соның кесірінен кбалалардың жайлыбілім алуы ә, Осындай жағдайлар Ө, соның кесірінен туындап жатыр олжас мырза енді осындай жағдайлардан кейін мектеп қабырғасында жарақат алып сізге келетін оқушылар саны көп пе негізі қыркүйек айы келісімен ә, жарақат пунктінде балалардың саны артып жатады ол жылда болатын жағдай жалпы енді біздің жаңағы көрсеткен бірінші жарақат құлаған жағдай болсын бұл енді единичный случай деп айтпаймыз ол қазір қоғамда ортаға жаңағы әлеуметтік желіде кең тарап кеткен нәрсе алайда осындай оқиғалар қазақстанның қай қаласы болмасын ол жиі кездеседі мысалы астананың бір өзінде былтырғы статистика бойынша 80 мыңнан астам жарақат адам бала жарақат пунктіне жаңағы көмекке жүгінген болатын соның ішінде 6 мыңнан астамы мектеп қабырғасында болған жарақаттар алты мыңнан астам енді ойлай беріңіз биылғы жылы биылғы жылғы статистикан нақты айта алмаймын бірақ та ол статистика одан аз болмаса ыыы көп болмаса азаймайды соңғы жарты жылдық статистика жоқ па жарты тоғыз айдың статистикасы бойынша мөлшері төрт бес мың халықты бес мың баладай жарақат алды енді есептей беріңіз әлі үш ай бар соның көлемінде он мыңдай баладай жарақат алады оның кемінде яғни айтайын дегенім ыыы бұл ә, жарақат мектеп қабырғасында жарақат алу ол ә, былайша болатын нәрсе қанша жерден біз жаңағы қауіпсіздік шараларын ә, ұстасақ та енді бала болғаннан кейін олар жүгіреді алысады ойнайды. енді мынандай кептелістен енді әрине айтарым оны алдын алуға болады жаңағы айтып өткендей ыыы қауіпсіздік стандарттарын ыыы камераларды қойып қою арқылы жаңағы мектептегі ішкі тәртіптерді балалардың бір бірімен қарым қатынас жаңағы жүгірмеу ата аналардың мысалы жаңағы көрсетіп отырғандай кіре ата аналар мен балалардың соқтығысып қалғанынан болған жағдай деп ойлаймын сондықтан оны ата аналар да кірген кезде тәртіп бойынша балаларды уақытымен алып кету керек және де мектеп қабырғасында жаңағы бізде медбикелер жұмыс жасайды олардың сандарын да арттыруға болады өткені. бұл жерде алғашқы көмекте өте маңызды жарақат алғаннан кейін баланы жарақат пунктіне апару керек пе әлде оған сол жерде алғашқы көмек көрсетіп үйіне жіберуге болады ма деген жаңағы ә, жағдайды бағалау үшін тиісті сол мектептің қабырғасында мейірбике болмаса жаңағы тиісті адам жұмыс жасау керек Егерде де жарақат алған жағдайда алғашқы көмекті көрсетіп ыыы тиісті уақытта ә, жарақат пунктіне дер кезінде балаға ә, жеткізу арқылы баланың өмірін арашалап қалып жаңағы қандай да бір ауыр жағдайға алдын алуға мүмкін болады олжас мырза енді көбінесе енді жарақаттың қандай түрлерімен келеді сізге негізінде мектеп қабырғасында болатын жарақаттарын көбі бұл ә, дене шынықтыру кезінде болатын жарақаттар олар көбінесе соғылу шип теміз, растяжение кей жағдайды құлап аяқ қол жарақаттарында алып сынықтарды алып жатады кей кездерде жынағы ә, операция отаға ден келдіретін жағдайлары бар ыыы ә... енді бағанағыдай көрсеткендей биіктіктен құлау ол енді ауыр жарақаттардың түрі болып табылады өйткені баспен құлаған кезде ең бірінші зақымдалатын бас омыртқа жотасы зақымдалады ол кезде ол жаңағы баланың өміріне қауіп аса қауіпті негізі сол дене шынықтыру кезінде және де мынау үзіліс кезінде жарақаттардың саны артады статистика бойынша және де тағы қосарымыз осы мектепке дейінгі мектептің алдындағы пешеход алаңдарында да жиі жол көлік апаттары болып жатады яғни бала мектепке асығамын деп болмаса жаңағы тиісті емес тиіст, орындарда жүгіріп өту нәтижесінде жаңағы көлік айдайтын жүргізушілер үлгермей жатып тежеуішті басып жаңағы баланы соғып кететін жағдайлар да кездеседі жиі кездеседі осы жерде лаура ханымнан сұрайықшы балалардың жаңа мектеп алдындағы ыыы пешеходтардан өтуін сіздер қадағалайсыздар ма үйіне дй еткеде міндетті түрде өйткені оны арнайы күзет қызметкерлері таңғы уақытта ә, көліктердің ә, қозғалу ретін өздері реттейді яғни арнайы сызбалар бар қай жерге дейін көлік келе алады баланы қай жерде түсіреді ол баланың түсетін жері ол қауіпсіз аумақ болу керек яғни сол аумаққа келіп бала түсіп ары қарай жаяу мектепке кетеді одан ешқандай машина асып барып тұрмайды сол жерде арнайы қызметкерлер тұрып таңғы сағат таңғы сағат жетіден бастап сегізге дейін содан кейін кешкісін балаларды алып кететін уақыт ол бестен бастап жетіге дейін осы уақытта олар сол жерде кезекшілік етеді кезекшілік. негізі тамаша бұл жекеменшік мектептерде иә ал мемлекеттік мектептерде жағдай мүлдем басқа балалардың өздері өтеді иә ә, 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 сонымен қатар менің өзімнің байқағаным ата аналардың көбі өзінің жасыл түстерін ә, ә, күтпей машина жоқ болса жүгіріп өтеді олар тек қана өзінің баласына иә көрсетіп жатыр сонымен қатар қасындағы келе ә, ә, жатқан басқа да балаларға сол үлгіні көрсетіп жатыр мысалы әсер етеді осы бағытта да бұл жерде тек қана ә, баладан бөлек мектептен бөлек ата ананың да жауапкершілігі болу керек сол жауапкершілікті қалай күшейтеміз мысалы сіздер ә, ә, ыыы күтіп аласыздар шығарып саласыздар ал басқа жекеменшік мектептерде жағдай жекеменшік мектептерде мен мемлекеттік мектепте жұмыс істеген кезде мұғалімдерді тағы да енді мұғалімдер де, дейміз кезекшілікке қоятын яғни таңғы уақытта балалар келетін кезде және түскі уақытта балалар кетеді ғой сол кезде кезек кезекші болып мұғалімдер тұратында олар баланы жолдан өткізіп жіберу баланы қа қауіпсіз аймаққа дейін жеткізу осының барлығы мұғалімнің міндетінде болатын бар бірақ мұ? ол жерде тағы да күзет қызметкерлері бар ғой бәрібір кез келген мектепте күзет қызметкерлері бар солай ғой немесе тағы да шынымен де қосымша бір ә, қызметкерлерді алып солардың мойнына егерде де ә, жаңағы мектептің уақытында олар егерде де сыныптардың жалпы қоңырауда қозғалуы бір бірімен әрекет етуі бір бірімен сөйлесуі дегенді қадағалайтын болса таңғы және түскі уақытта сол баланы жолдан өткізудің қауіпсіздігі соны бақылауына болады енді оны әртүрлі шешімдерді келтіруге болады бірақ дегенмен осы осы бағытта жалпы әрбір мектеп өзі бір жиылыс ұйымдастырып одан кейін өзінің стандарттарын өзінің нормаларын жасап шығару керек сияқты өйткені біз көбінесе анау кричим ә, после пожара дейді ғой яғни бір жерде бір жағдай орын содан кейін барып қана сол мектептің қызметкерлерін жазалап қана сол мектепке қатысты ғана шараларды қолданамыз шын оны жалпы республиканың көлемінде сақтап шығаруға болады дегенмен де тек қана ата ана сонымен қатар мектеп тарапынан да жауап жауапкершілік жоғары болу керек әрине ә, Наны қараңыздаршы ә, бір дүние бола қалса атаналарды аналарды шығаламыз. Ә, атананың аламыз иә ата ананың тәрбиесінен ата қарау керек екен деп я, ә, ол ә, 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 байда да былай солай ғой ә, бала әрқашанда атананың ананың болады, қалады бірақ бірақ біз атана арқылы басқа қателіктерді де жіберіп жатқан сияқтымызсол жауапкершіліктің барлығын біз барамыз да ыыы жабамыз ал қалған мектеп, мектеп болсын басқа олар орта болсын олардан жауапкершілікті алып тастайтын сияқтымыз ә, мен олай ойламаймын себебі ә, жалпы ә, біз енді жақында маған біз жаңа осыған дейінгі аралықта біз талқылап жатқан проблемала... проблемаларымыздың көбі негізі техникалық қауіпсіздіктерге қатысты иә анау жолдан өту қызыл жанғанда өту басқа немесе баспалдаққа қатысты айтып жатырмыз ғой бірақ негізі одан да жоғарыақ тұрған бір маңызды проблемалар бар да балалардың қауіпсіздігіне қатысты ол ы адами факторлар арқылы болатын ыыы қауіпті дүниелер олар мысалға әлімжеттік көрсету ақша талап ету ұрып соғу басқа дүниелердің барлығы ол қоғамда қоғамда мектеп қабырғасында мектептен тыс болып жатқан дүниелер ғой осыларға негізінен басымдық беру керек деп ойлаймын енді осыған бір мысал келтіре кетейін біз журналист болғаннан кейін таң атар атпастан бір кісі маған қоңырау шалады жақын арада бір айдың шамасында ыыы телефонды көтерсем ана жанұшырандай екі өкпесін қолына алып бір үлкен әже сөйлеп тұр да срочно осындай адреске келе аласыз ба сіздің номеріңізді тауып алып едім келіңізші деп не болып қалды апай айтыңыз десем менің ыыы ә, оныншы класста оқитын ә, немеремді ыыы тоғызыншы он бірінші балалары жабылып орып, жағын сындырыпты дейді қайда болған оқиға десем мектеп ауласында болған жарайды жақсы біз енді арнайы түрде жаңағы өтінімізді бердік та ресми түрде жаңағы білім басқармасына хабарластық басқа қылдық ресми органдар шақырып бізде түсірілім сол жерге бардық енді ресми органнан ешкім келген жоқ бірінші кезекте дан да ешкім келген жоқ ыыы білім басқармасынан да ешкім келген жоқ біз енді сол жерде ә, тікелей түсірілім жасауға барғаннан кейін ә, басқа ата аналарды шақырдық ұрған балалардың ата анасы бар басқасы бар шақырған кезде ә, ең бірінші байқағаным жаңа сіз айтып отырғандай тек ата анаға қарай ә, жауапкершілікті артық қоямыз деген нәрсе ыыы ә, барлығында жауапкершілік бар екенін қоғам түсінбей жатыр да мысалы ә, таяқ жеген баланың ата анасы шырпыр болып кімнен көрерін білмей жүр енді ұрған балалардың ата анасына барып кіжінеді олар айтады бізге қатысы жоқ не не үшін деген сияқты кейбір мысалға айтақтап қойып отырған бір балалар болады ортада жаңағы он бірінші класстың баласы о енді сол жердегі ата аналардың әңгімесінің желісінде айтатын болсам он бірінші класстың баласы тұрып жаңағы оныншы класстың баласын таяқ жеген баланы жұмсайды вейп тауып алып кел ана өзіңнен кішілерден барып ақша алды маған вейп сатып әкеліп бер деп жұмсаған енді сол жердегі әңгімен желісі бойынша енді нақты құзырлы органдар тиісті бағасын беріп жатқан шығар қазіргі таңда одан кейін бұл бала амалсыз өзінен үлкен бала жұмсағаннан кейін күші жетпейді шамасы жетпейді қорқады барады да кіші балаларға барады да топ қылып жинап алып жігіттер осындай осындай жаңағы маған ақша әкеліп бересіңдер болмаса выб әкеліп бересіңдер мен жоғары классқа жеткіземін деген кезде олар арасында бір спортпен айналысатын балалар болады сол жерде ә, біз сенің айтқаныңды орындамаймыз дегенне арада кикілжің болады да соққыға жығып ана жерде екі үш бала ұрып тастайды шын мәнісіндегі жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің ыыы ә, ресми ақпаратында жаңа жағы сынған бала бір айға жуық жаңағы аузын тігіп тастаған тек сұйық тамақ ішеді осындай бір қиын жағдайға тап болып қалды енді ыыы ә, мына жақтағы жұмсап қойған баланың ата анасы айтады менің балам ұрған жоқ вообще қатысым жоқ нең бар менде шаруаларың болмасын дәлелдей алмайсыңдар дейді ыыы ә, мына жақтан директорға барсам директор айтады бұл сабақ уақытынан тыс уақытта болған біріншіден екіншіден қараңызшы мектептің ауласы мектеп тұр мектептің ауласы тұр алдында мектептің ауласынан шыққаннан кейін төрт бес қадам жерде төбелес болған ғой сөйтсе айтады сабақ уақытынан тыс кезде болған және мектептің ауласынан тыс жерде болған сондықтан оған біз жауап бермейміз дейді усонда кім жауап береді деген сұраққа жауап іздеп біз мына жерде басымыз қатып кетті Осық... сондықтан ә, жаңағы тек ата ананың жауапкершілігінде деген нәрседен де аулақпыз бірақ бірінші кезекте ата ана жауап беруге міндетті баланың тәрбиесіне оның жүріс тұрысына ұстанымына басқасына Ә, бірақ дей тұрғанмен солай екен деп біз басқалардың да жауапкершілігін алып тастай алмаймыз енді бұлрдераңыздаршы ә, осы видеокамера деп айтып жатырмыз ғой асқар мырза мысалы ә, мектеп ауласында видеокамераны қояды бірақ не себепті осы бір жағдай болып қалсын сол камера істемей қалады істемей қалған жағдайда иә енді себептері әртүрлі болуы мүмкін бұл жерде мектеп әкімшілігі ә, белгілі бір жауапкершілікке тартылуы мүмкін бе қатты ол жерде қатты тартылатын жауапкершілік болмайды тек қана жаңа айтып өткендей қызметтік тексеру болады соның нәтижесінде выговор строгий выговор неполный жаңағы служебное соответствие деген нелер қабылданады ал одан артық не жоқ мысалы министрліктің мәліметінше 2020 жылға қарағанда қазір екі жарым есеге мектепте бейнебақылау қызметі күшейді деген да. мәлімет берген ол қаншалықтысанарсізге қызмет, осыдан ә, біздің премьер министр бұйрық қабылдаған мектепте ы үш жүз үш жүз оқу жүз оқудан үш оқушыға дейін оқушы оқушылар болса кам, видеокамералар видео бейнелар бәр жерде көріну керек көрі жаңағы мертвыя точка деп айтты ғой сол сияқты ал егер үш жүзден жеті оқушыға дейін болатын болса мектепте онда ол видеокамералар автоматический түрде цол центр оперативного управления деген бар қалаларда соған подключенный болу керек ол тікелей сондай тікелей чтоб отырған сотрудниктер мектептің ішінде не болып көріп отыр қандай төтенше жағдай болды ол біз айтып отқанымыз ол мектепте бала бала орды деген ол төтенше жағдайна төтенше жағдай бірақ бүкіл әлемде өздеріңіз біліп мысалы америкада кеп мылтықпен атып 10 15 бес бала шағаны өлтіріп кетіп жатыр сондай жағдайлар болмас үшін тікелей цоуға жалғап жалғау туралы бұйрық болды премьер министрдің бірақ енді ол бұйрық қаншалықты орындалған белгісіз жартылар үлгеріп жатыр мектептер көп үлгермей жатыр оңтүстік қазақстан облысы үлгермей жатыр деп жатыр қызылорда облысы үлгермей жатыр, жатыр деп жатыр соға қосып одан бөлек бұл приказды бұйрықты беріп қоя салмай бұның нақты исполнениесін мен ойлаймын қадағалау керек четко қадағалау керек мектеп директоры болсын мектеп директорына бір екі штат алу керек именно сол видео видео бақылауды қарап соны техникалық бұзылып соны жөндеп ал бізде мектепте қалай алады да ондай образование жоқ завхоздың мойнына іліп қояды мм hmm, ол yeah. завхоз онан мүлдем білмейді оның не не екенін ол завхоздың жұмысы ана жерде партаны жөндеу ана жерде тақта сынып қалса тақтаны енді yeah, қараңыздар ә, мектепте бақылау дедік функциональный обязанность ә? деген нәрсе болады, со нәрсе болады со сол функциональный обязанностьқа сол адамға қол қойдырту керек сол кезде сол қол қойған адам функциональный обязанностьне өзінің соған жауапты екенін сезгеннен кейін ол кісінің үстіне қылмыстық іс қозғауға да болады халатное отношение к своим служебным обязанностям деп ал функциональный обязанность оны ознакомитетпей ол кісі келіспей оған ешнәрсе қолдай алмайсыз любой сотта ол айтады мен оны мойыныма алмағанмын мен оған деп ол сте бүгін істемейқ кеше істеп тұрған бүгін істемей қалды дейді ал ол қол қойса функциональный обязанность ознакомлен деп ол күнде соны қарап отырады түсіндіңізб осы қараңыздаршы қызмет мәселес қараңыздар мына бейнебақылаудан бөлек күзет мәселесі де бар бізде байқасаңыздар осы күзет қызметі туралы заңның бесінші бабына сүйенсек мысалы тиісті лицензиясы бар заңды тұлғалар ғана мектепті күзете алады иә бірақтан ыыы ол конкурстық деңгейде өтетін болғандықтан көбіне кім ең арзан бағаны ұсынады сол компания жеңіп алады әрине ол жерде олар арзан баға ұсынды жалақы да төмен деген сөз ол жерге бір білікті мамандар жастар тартылмайды ол жерге міне ыыы ә, зейнеткерлік жасқа жеткен мамандар күзет қызметімен айналысады да сол жердегі мысалы балаларға шамасы да келмей жатады жаңа төрт бес метрлік жерден мысалы ыыы төрт бес метрлік жерде оқиға орын алып жатыр бірақ оған баруға не танытпайды отырады мін й ол мектептің сыртында ғой ана жерде ғой деп ал жастар болса ол жерге барып мен жаңа айтып отырмын ғой бұл кісінің айтып отқан ыыы оқиғасы таза қылмыстық іс ол жерде егер жағы сынған болса преступление средней тяжести орталық деңгейде денсаулығына зақым келген жаңа мен эстонияда осының алдында айтып өттім ғой эстонияда госсовет қабылдаған приказ ол екі оқушы или үш оқушының арасында болған іс болғаннан кейін ол уже әке шешелері арыздансын полицияға ол шін статьялары бар егер кәмелет жасқа толмаған балалар ғой енді бұлар 14 жасқа толған болса спокойно қылмыстық іс қозғалады осы, аха оқушылардың қауіпсіздігіне байланысты осы алматы қаласында 160 алпысыншы мектептің күзетшісі 12 жастағы қызды зорламақ болған екен негізі мен күзет оқиғасының қозғауының себебі осы еді қарап тұрсаң оқушылардың қауіпсіздігіне жауапты адамның өзі осындай қастандыққа барып отыр иә бұндай жаға ұстатарлық жағдайлар ja, the... мектепте орын алған өте қорқынышты жағдай енді айнұр ханым тексерілме нәтижесінде ғой мәселен жаңа айтып отыр ғой ыыы зейнеткерлер отырады иә үлкен кісілер отырады көбінесе оларға қызықтай емес сол жерде смартфон алып фильм қарап отырады шыны керек көбінесе ал енді мынандай менің жағдайда меніңше қызметке алатын адамдарды ы ә, жаңағы күзет қызметін тағайындайды ғой сол кезде кімді әкеліп жатыр ол кісілер оның барлығын қарау керек сияқты мүмкін жаңағы арнайы тексеруден тестілеуден өткізу керек сияқты ол жерде кез келген педофил болып мүмкін отыруы мүмкін ғой жағдайыы ә, жаңа тоқсан пайыз ата ана білім деп жауап береді де бірақ ы тәрбиеге мән бермейді дейді бірақ мектептің өзі осы тәрбиеге тәртіпке келген кезде осалдық танытып жатқан секілді бақылауға келгенде бізде сол білім басқармасына бағынамыз білім министрлігіне бағынамыз сондықтан ы ә, талап ортаққалйжалпыүекүе арнайы анау аутсорс дейді ғой сондай де? ә, мектеме жүзеге асырады ғы? яғни ол біздің мұғалімдер емес біздің қызметкерлер емес бірақ ы жаңағы сол мемлекет халықаралық ұйымның талабына сәйкес мектеп өз тарапынан анау асханада қызмет жасайтын барлық қызметкерлерді және күзет қызметкерлерін оқудан өткізу керек яғни біз оларды белгілі бір деңгейде мектепте болып жатқан процесстер балалар олардың ата аналары туралы барлық ақпаратпен қамтамасыз етуіміз керек соның ішінде сол күзет қызметкерлері де асхана қызметкерлері де балаларға жақындай алмайды олармен сөйлесе алмайды сондай бір қатаң тәртіп бар яғни олар өз қызметтерін белгілі бір деңгейде ғана орындайды бірақ балалармен сөйлеспейді жақын жүрге оларға сөйлесуге мүлдем тыйым салынған енді ол бұл талап тек қана жекеменшік мектептерде ғана емес мемлекеттік мектептерге қатысты да соны пайдаланып орындауға болады ғой бұны неге орындамай жатырмыз оны тағы да сол жаңағы мемлекеттік нормаларға әкеліп тірейтін болсақ ондай норма жоқ ешкім оны жасақтаған жоқ әлі сондықтан жекеменшік мектепті оны бір жаңағыдай өзімен өзі жеке аралда өмір сүретін барлық жағдай жасалған деп қырғи көзбен қарамай керісінше осы мектептерде жасалып жатқан жаңашыл тәжірибелерді мемлекеттік деңгейде көтеріп министрлік өз қарауына алып одан кейін барлық мемлекеттік мектептерге таратса біздерді егер де маман ретінде қарастыратын болса неліктен біз өз тәжірибемізбен бөліспейміз әрине біз қуана қуана бөлісеміз ой қосып керейін яғни бағанағы айтты ғой психологиялық тұрғыдан дұрыс адамда алу керек яғни осы психологиялық жағын ғана зерттеп қана қоймай ол адаммен жұмысқа алатын адаммен әңгімелесу керек мектеп басшысы қандай боласыз деген сияқты и бұл жерде екін, мәселенің екінші тұсы мына қазір кейбір осы күзетшілердің егде жастағы кісілер болып табылады олар мысалы көбінесе әскери мамандар ыыы ә, зейнетке шыққан кейін жұмыс істейтін жұмыстар немесе үлкен үлкен әжелер немесе былайша айтқанда аталар жұмыс істейтін ал ыыы ә, солардың жалақысы жетпіс мың сексен мың жалақыға жиырма бес жасар бала отыз жасар жігіт ол бармайды ешқашан ең бірінші сол жалақы мәселесін көтеру керек ол соны айтып отырмыз ғой иә yeah, сол жалақы мәселесіне ке ал жаңағы зейнеткерлік жасқа жеткен адамдар жаңағы төбелес кезеңінде араша бола алмайды араша бола алмайды себебі денсаулық өзі үлкен өз өз мысалы шамасы жетпей қалуы мүмкін мысалы он адам төбелесуі мүмкін оған шамасы жетпей қалуы мүмкін сол бір жағынан физикалық тұрғдан мықты адамдарды да алу керек ол жақтанбі ұыныс болукерек слі тұрғданспорт денелі жігіттер жетпіс мың теңге айлыққа барады депвот осы мәселені айтайын дегенім иә асқар мырза менің ойымша бұл жерде мектеп қауіпсіздігінде жаңағы күзет деген частный структураға госзакукмен бермей ешқандай өзіміздің мемлекеттік мвд системасына беру керек мвд системасында күзет деген бар ыыы посольстволардың қасында тұрады өздеріңіз білесізер министрлік министкердің алдында тұрады да сол сол бюджеттен бөлінген ақшаны мектептің қауіпсіздігіне бөлінген жаңағы күзет фирмаларына лучше мемлекеттің госслужащийларына берсін сонда форма киген милиция сотрудникінің формасынан екі төбелесіп жатқан бала да қорқады арасына келсе ей ә сен не істеп жатсың деп ал күзеттің қызметшісі кесіп келіп екеуін араша түсуге өзі қорқады өйткені ертең өзім бәлеге қалып кетемін ба деп менің ойымша сол үкіметке беру керек ә, жалпы біз ә, балалардың қауіпсіздігі жайында айтып отырмыз осы аманат партиясынан жанынан құрылған психологиялық көмек көрсететін жүз ә, он сенім телефоны бар осы уақытқа дейін қырық жеті мыңнан астам адамға көмек көрсеткен екен жалпы бұл жоба әрі қарай жалғасын табады ма и ә, аманат партиясының төрағасы ерлан жақанұлы қошановтың құр, бастамасымен осы заң қабылданды яғни осы заңның орындалуын осы аманат партиясы тікелей өз контролінде бақылауында ұстайды осыған байланысты осы аманат партиясы негізінен осы қауіпсіз мектеп қауіпсіз бала деген терминдерді өте қатты ұстанады себебі бала қауіпсіз ортада білім алып қауіпсіз ортада өсіп бейбіт жолда осы ортада дамып отыру керек осы 111 сенің бір сенім телефоны қаншалықты көмек көрсете алады ата аналарға оқушыларға мен өзім қоңырау шалып көріп тексерген жоқпын бірақ енді мен де ғой барып түсірдім ол жерде жұмысын көрдім сонымен қатар хабарласқан бір адам айтты ол да бір білікті маман арнайы үшін хабарласып көрдім дейді кешкі уақытта хабарластым және балам да осындай буллинге ұшырады қазір жылап отыр деп айттым сонда сегіздердің шамасында шатаспасам қазір бізде психолог маман жоқ сізге хабарласамыз кейін деді дейді сол кез мен әде енді ол тексеру үшін к иә звондап тұр ғой күттім күттім дейді қоңырау шалмады дейді бірақ енді өткенде мен өзім барып түсірдім дәл осы мектептегі қауіпсіздік мәселесі бойынша арнайы материал әзірлеп жатқанбыз ыыы екі аптада м екі аптаның көлемінде алпыс мыңға жуық қоңырау келіп түсті ыыы көбінесе енді мәселенің анық қанығына жетіп өкілетті органдарға шығып нақты жауабын беруге тырысамыз деп өздерінің жұмыстарын көрсетті солай интервью берді және көрдік іыі әр түрлі мәселр енді ол жерде ә, тек қана балалар қауіпсіз емес әйелдердің де қауіпсіздігі бар түрлі мәселелер бойынша бйынакөбіне қандай проблема бойынша хабарласады екен балалар ыыы ә, жаңағы ұрды соқты мектептегі әлімжеттік ііі ә, ә, сол жердегі жаңағы үйлестірушіден сұраймын ғой есіңізде қалған бір қоңырау бар ма деп и алты жастағы қыз хабарласты дейді менде сыныптағы ана бала менің шашымды тартып ойнайды деп сосын біз ана баланың нөмірін алып звондадық дейді сосын қойыпты дейді с жаңағы күліп айтып жатыр ғой қазіргі балалар өздерін құқығын біледі деп қазіргі балалар шынымен де біздерге қарағанда негізі сауатты жан жақты иә біздер ә көбінесе ата ананың ұрып, ұрып соғумен тәрбиеленген содан қорқатын мұғалім жаңа ұрса да үндемейтін ұрпақ болып өстік қой ал қазіргі балалар керісінше өзінің ойын айтуға барынша еркін ойлы болуға тырысатын сияқты сондықтан ыыы ә, балдарды қорқытпай оларды ә, тыңдап барынша ыыы ә, өсіргеніміз абзал деп ойлаймын және ыіі ә, айтады ғой адамның тәрбиесі мықты болса ешқандай жаңағы айтып жатырмыз ойындарға еліктеу бір жаман ортаға қосылып кету ондай болмайды і тіпті әлімжеттік көрсетуі де сондықтан ата ана барынша үйде балаға дұрыс тәрбие беруге оған көңіл бөлуге тиіс ііі ә, себебі тәрбие отбасыдан басталады ол енді анық барлығымыз білеміз ә, және тыңдай білу керек сияқты балаларды бізде енді барлығымыз жұмыс бастымыз балаға уақыт бөлмейміз шыны керек өзіміз де таңертең апарып тастаймыз балабақшасына кеште аламыз сосы үйге барамыз асығып тамағымызды дайындаймыз да ұйықтай қаламыз ғой сабақтарымызды оқытып көбінесе осы көңіл бөлінбегеннен баланы тыңдамағаннан баланың ішіндегі ыыі ә, жаңа жан дүниесінен не болып жатқанын білмегендіктен осындай жағдайлар болып жатқан сияқты жаңағы суицидіміз бар әлем жеті фактілері көбейіп жатыр иә ыыы ә, психологтар да дәл осылай айтады біздер балаларды барынша тыңдауымыз керек себебі қазіргі баладар біздерге қарағанда анағұрлым ақылды олар өздерін ә, айналасындағы адамдармен салыстырмайды ол өздерін әлеммен әлемдегі болып жатқан оқиғалармен әлемдегі басқа мемлекетте қатарластарымен салыстырады дұрыс меніңше қосыламын назарымызды экранға аударайық мектеп ең қауіпсіз орынға айналуға тиіс мектепте балалар өздерін қай жағынан да жайлы сезіну керек бөгде адамдардың мектепке кіруіне жол беруге болмайды сондықтан білім ошақтарының бәріне дабыл қағу бейнебақылау жүйесі орнатылады жақында астана мектептерінің бірінде оқыс оқиға болды оқушы ауыр жарақат алды бұл жағдай білім ошақтарында қауіпсіздік талаптары толық сақталмайтынын көрсетіп отыр әсіресе көп жыл бұрын салынған ескі мектептер талапқа сай емес министрлік әкімдіктермен бірлесіп мектептердің қауіпсіздігін толық тексеру керек сондай ақ жаңа мектептердің жобасын жасағанда бұл мәселе мұқият ескерілуге тиіс алайда қауіпсіздік мәселесі тек мұнымен шешілмейтіні анық өкінішке қарай оқушылардың бір біріне әлім жеттік тіпті зорлық көрсету тыйылмай отыр соның кесірінен олар өз өзіне қол жұмсауға яғни суицидке дейін баруда буллинг балалар мен жас өспірімдердің денсаулығына және олардың жаң дүниесіне орын толмас зиянын тигізеді сондай ақ оқу үдерісіне кері әсер етеді балалардың әлеуметтік ортадан шетеп қалуына ой санасының бұзылуына әкеп соқтырады мемлекет баланың құқығы мен қауіпсіздігінің қорғалуын қамтамасыз ету керек міне президентіміз а, тапсырмаларды берді бірақ оны қандай деңгейде қалай іске асыра аламыз бүгін yeah. бағдарлама барысында да бір жарым сағат бойы осы балалардың қауіпсіздігі жайлы сөз еттік енді сіздердің тараптарыңыздан бір түйінді ой болса нақты қандай сәрекеттер атқарылды әкежан мырза ұсыныстар жаңа адамдар балалардың қауіпсіздігін мынау балалардың қауіпсіздігі, мем... қауіпсіздігі дегеніміз бұл мемлекеттің қауіпсіздігі ең алдымен себебі бұл келешек ұрпақ келешек біздің жалғастырушыларымыз сондықтан да біз осы ә... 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 қауіпсіздікті сақтау үшін ең алдымен тәрбиені беруіміз керек тәрбиеден кейін білімді беруіміз керек сияқты және де мемлекеттерде мемлекеттік органдарда қауіпсіздіктің жоғары деңгейін қамтамасыз ететін заң қабылдап және заңның орындалуын қатаң бақылауда ұстап со содан кейін сол заңның аясында қауіпсіздікті сақтауымыз керек сияқты жұмыла көтерген жүк Жұмыла көтерген жүкжң yeah. иә кінәні іздемеу керек кез келген мәселеде бірлесе мектепте, ата ана мен ұстаз мықты байланыс болса ондай мәселелер оң шешімін табады деп ойлаймын зарина ханым енді мен айта кетейін дегенім бастысы ә, адамгершілікті үндеуіміз керек жастарға ең бастысы ол ы ә, жаңағы ә, құрмет және де достықты көбірек айтсақ ата эгоизмді эгейз, азайту керек немесе жою керек деп ойлаймын себебі ата ананың эгосы ә, баланың былай басқа жаққа қарай бұрылып кетуіне тікелей әсер етеді ғой ал егер оны дұрыстамайтын болсақ біз камера қой күзет қой басқа қой бәрібір ол алмайды ол нәрсе жақсы асқар мырза балалардың қауіпсіздігін қы қамтамасыз ету үшін мен ойымша жаңа президентіміз қасым жомарт кемелұлы тоқаев айтып өтті ғой біраз мақсаттар қойды енді соны айтып қоймай белгілі адамдарды органдар адамдарды госслужащийларды соның орындалуын бақылап аяғына дейін жеткізсе мен ойлаймын сол кезде нәтиже болар еді балалар үшін қауіпсіз орта мен жақсы жағдай жасау бүгінгі заманның басты талабы сондықтан студияда сөз етілген біраз мәселе шешімін табады деген үміттеміз иә yeah, бүлдіршіндерге бақытты балалық шақсылау әр біріміздің парызымыз біз бүгін біз бала ертең ертеңін ойлап жүретін елде сәби бақыты үзілмесін бағыт бізден қадам сізден